Ассалаумағалейкум, қадырлы көрермен! Таңмен таласа оянған ағайын, армысызда! Қайырлы таң, қазақ елі, аман, есен сіздер ме? Хабар арнасын тікелей эфирінде оян таң хабар әдеттегдей өздеріңізбен бірге араға апта салып, қайта қауышқанымызға біз бек қуаныштымыз. Я, күндеріңіз табысты болсын. Бағдарлама тізгінде әдеттегдей мен Дарнал Жабай, және айдай сұлу күнде көркем Айнұр Маратқызы. Я, талғамы бейік, патша көңіл көрерменге арнаған біздің қызықтарымыз таусылмайды, қымбат көрермен. Қуанышты көңіл күй сыйлауға біз қашанда дайынбыз. Бүгінде біз эфир әдеттегідей қарқынды қызу өтетініне сенімдімін. Я, олай болса, арнамыз қосулы болсын, аңдатпаға зер салайық. Нәрестеге неше айынан бастап тамақ берген жөн, және қандай таған пайдалы. Сәбейді тамақтандырудың сатысы мен тәртібі туралы бүгін айтамыз. Ес білмеген кезіне екі елге бөлінген егіздердің тағдыры не болмақ? Олардың өміріне несиенің нендей әсері бар? Хабар арнасында жаңа телехикая, комедия жанрындағы танымдық сериал жайла, шығармашылық ұжымның өзінен білеміз. Жол талғамайтын доңғалақтар пайда болды. Ол кімге арналған? Қалай басқарылады? Интеллектуал құрылғының артықшылықтары жайлы бүгін айтамыз. Я, осы және өзге де қызықтар алдағы 3 сағаттың еншісінде қымбат көрермен, сондықтан хабар арнасын қосулы болсын дейміз. Я, күннің қалай өтуі басталғанына байланысты. Олай болса, таңда көтеріңгі көңілкемен бастауға қалай қарайсың, Айнұр әріптесім? Дайынмын. Дайынсың ба? Я, біздің таңымыз міндетті түрде позитивті, керемет көңілкемен басталады, қымбат көрермен. Енді көтермесен көңілді кір басады демейме, патша көңілді көрерменге дәл қазір ән жолдайы қою күрең шайларыңызды алып, экран алдына жақсылап жайғасыңыздар. Құлақтан қырып жүректен орын алатын тамаша әнді өздеріңізге ұсынамыз. Я, міне қымбат көрермен, бүгінгі күнді осылай таңды тамаша әнмен бастадық. Я, дәл солай, Айнұр, расында да енді күнді қалай бастайсың, күнің солай өтеді дейді. Бүгін 18-ші қараша, аптаның бірінші күні, астрологтардың бүгінгі күнге деген айтар бар. Кей жұлдыз белгілері үшін бұл күн тосын сыйға толы болмақ. Ал енді біреулер үшін жоспарлаған дүниесін іске асыруға жақсы мүмкіндігі де бар екен. Дегенмен назарда ұстайтын жайттар да жоқ емес. Я, олай болса, бүгінгі күннің жұлдызнама болжамы қандай? Әріптесіміз Шуаққа кезек берейік. Бүгін 18-ші қараша, күн дүйсенбі. Бүгін сары түсті киімдер таңдаған дұрыс. Сәтті сандар 2, 5 және 11. 2 теңдік пен ынтымақты, 5 өзгеріс пен жаңалықты, 11 сезім мен рухани түсінікті білдіреді. Бұл сандар сізге сәттілік әкелсін. Тоқты, қызметте беделіңіз өседі. Тек аянбай керемет нәтижеге жету үшін бар күш жігеріңізді жұмсаңыз. Торпақ, торпақтарға бүгін таза ауада серуендеу қажет. Ой сергіту бойыңызға жаңа күш береді, жағымды көңіл күй сыйлайды. Егіздер, дүйсенбі дүкен аралайтын күн, бүгін өзіңізді қуантып, сәнді киім алуға кеңес береміз. Шаян, отбасыңызға көңіл бөліп бірге уақыт өткізіңіз, себебі жақындарыңыздан артық шын жанашыр жоқ. Арыстан, арыстандарды романтикалық кеш қас күтеді, сол себепті бүгін сәнді киініп, жарқырап жүруге тырысыңыз. Бикеш, өзіңізге бір сағат болса да уақыт бөліңіз. Қарапайым хош иісті ванна сіздің көңіл күйіңізді көтереді. Таразы, жұмысты ойламай, демалыс сыйлайтын іспен айналысқаныңыз жөн. Саршаян, бүгін мазасыз ойлардан арылудың ең жақсы жолы би билеу немесе аудио кітап тыңдау. Мерген, дүйсенбі ауыр күн, сізге демалыс керек. Мәселен, атпен серуендеңіз, бұл ерекше әсер сыйлайды. Тәуешкі, жаңа адамдармен танысып, қарым-қатынас орнатуға тырысыңыз. Жаңа таныстар сіздің бастамаңызды қолдап, ойда жүрген мәселелеріңізді шешуге көмектеседі. Суқұйғыш, тың бастамалар мен ұсыныстарға басқаша көзқараспен қарап көріңіз. Жаңа идеяларға жол ашылады. Балықтар, достарыңызды жинап саяхатқа шығыңыз, барынша көңіл көтеруге тырысыңыз. Бұл ерекше естеліктердің біріне айналады. Апта басын нақты жоспарлармен бастаңыз, өйткені сізді өнімді жұмыс аптасы күтіп тұр. Бүгінгі жұлдыз жорамал легі осымен тәмәм, күндеріңіз сәтті өтсін. Я, қымбат көрермен, біздің ақпараттарымыз ұсынатын сіздерге деген осындай тамаша ақпараттарымыз өте көп, сол себепті 3 сағатта
хабар арнасымен бірге болыңыздар дейміз, қымбатты көрермен. Иә, бағдарламаны жалғастырамыз. Енді дарын өзің білесің. Өмірде қателеспейтін адамдар болмайды, иә? Иә, ең бастысы өз қателігіңді дер кезінде түсіну маңызды деп ойлаймын. Қателіктен сабақ алу ол ақылдылықтың ең биігі болса керек. Менде болғаннан кейін енді адамның қателіксіз, кемшіліксіз болмауы мүмкін емес. Сен қалай ойлайсың? Иә, негізі қателік жібермейтін үш түрлі адам бар екен. Адамдар санаты деп айтайықшы, олар данышпандар, ақымақтар немесе түк жасамайтындар екен. Сондықтан тәуекел етіп ертеңізді жақсартудың жалғыз жолы бүгінгі олқылықты түсініп, болашақта оны қайталамауға тырысу. Иә, әріптесіме толықтай келісемін. Қымбатты көрермен, біз осы тақырыпты талқыға салғанды жөн көрдік. Бүгінгі күннің басты сауалы өмірде сабақ алған қателігіңіз. Ой қосам десеңіз, сұхбаттасам десеңіз, мархабат, желі ашық, тікелей эфирге хабарласыңыз. Байланыс нөмірімізді дәл қазір айта кетейік. 871-72-75-77-88. Иә, сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтеміз. Өзіңіздің өміріңізден болған оқиғалар жайында айтып, бізге қоңырау шалсаңыздар болады, қымбат көрермен. Иә, міндетті түрде хабарласыңыздар, біз сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Енді Айнұр, о заманда бұ заман металдың билегенін көрдің бе? Жоқ, қызық екен металдың билегенін. Өнер тапқыштар тағы да ақылды робот ойлап тапты. Темір адам біраз функцияны айтқызбай атқарады екен. Әсіресе шашылып жатқан метал бұйымдар болса, лезде жинастырып, қолөнер туындысына айналдырып жібереді екен. Дәл қазір видеоға кезек берейік. Металдың билегенін бірге көрейік. О! Компьютерлік бір бағдарлама сияқты екен, иә? Иә, технология. Қарапайым метал басын ұстап тұрып былай. Бір ойыншық сияқты, немесе бір мультфильмнен өзіңді сияқты көрдім мен. Шынымен де адам көзіне сенбейді екен бір қараған. Енді технология дамыған сайын 3D принтерде құлашын кеңге жайып жатыр. Қытайлық азамат ұшатын адам ойлап тапты. Ол жеңіл әрі пультпен басқарылады екен. Әуеге ұшу биіктігі шамамен 10 метр. Оны жасау барысында өнертапқыш 3D принтерді қолданған. Яғни адамның тұрқын құрылғының көмегімен басып шығарды. Көрейік, видеоға кезек берейік. Аяғыда жұмылдай. Міні ұшты, кетті. Қарашы Айнұр қандай күшті, иә? Қызық, иә? Бүкіл әлемді шарлайтын шығар өстіп. Құстар ғана ұшты бөле ұшты не? Шынымен де қытайлық өнертапқыштың осындай қызық дүниесі шынымен тамсандырмай қоймайды. Өте керемет, өте тамаша. Жалпы енді тағы да бір қызықты ақпарат бар. Әлемдегі ең кішкентай қолөнер туындысы көпшілікті таң қалдырды. Ақыш суретшісі Хогвартс үлкен залының шағын макетін жасады. Қылғалам шебері қолөнер туындысын істеуге бір жыл уақытын арнапты. Оны тамашалауға асығатындар қатары күн сайын артып жатқан көрінеді. Қараңыздар. Жаңа жылдың атмосферасын әдемілеп берген екен, иә? Қараш, жаңа жылдың нағыз атмосферасын сипаттап бергендей болды, иә? Не бір шынымен де, ғалымдар, өнертапқыштар, фантазиясында ешқандай қиялында шек жоқ адамдар өте көп. Міне, біздер осы қызықтардың бір сыпырасымен өздеріңіз таныстырып өтті, қымбатты көрермен, ал дәл қазір әлемде талай қызық бар айдарына кезек береміз. Жаңбыр жауса жер ырысы деуші едік, ал Мьянмада керісінше жаңбыр маусымының аяқталуы үлкен мереке. Жергілікті жұртшылық бұл күнді түрлі шарлармен, отшашумен атап өтеді. Думанды күн жыл сайын әдетте қараша айында жаңбырлы маусымның соңында өтеді. Іс-шара жарықтар фестивалі деген атпен де белгілі. Үйлер, көшелер мен ғибадатханалар түрлі түсті шамдармен безендіріледі. Мьянма халқы күні бойы тілек-тілеп жақындарына сыйлық сыйлайды екен. Ал кешкі уақытта көшелерде үлкен думан ұйымдастырылады. Жаңа Зеландия парламентінің ең жас депутаты жиын ортасында би биледі. Ол заң жобасын қолдамайтынын айтып, қарсылығын осылай білдіріпті.
құжат жаңа зеландиялықтардың заң алдындағы теңдігін қамтамасыз етуді көздеген. Ал маорилер бұл заң байырғы мәртебесіне нұқсан келтіретінін айтады. Бас көтерген депутатты жергілікті халық қолдап, ән мен бейіне қосыла кеткен. Палатадағы тәртіпсіздіктен кейін парламентте қысқа уақытқа үзіліс болған. Қазір жергілікті маори халқы әр өңірден ел астанасына жиналып шеруге шығып жатыр. Оңтүстік Кореяда бір сәтте түлектер 8 сағатқа созылған ауыр емтихан тапсырды. Осы уақыт ішінде 5 түрлі тапсырма орындап, 4 рет үзіліс алыпты. Бір ғана мүмкіндіктен тұратын тестілеу суның деп аталады. Бұл емтихан талапты жас тағдырын, болашақ жұмысын, табысын, тіпті жеке қарым-қатынасында анықтайды. Жалпы айтқанда өзін жақсы ғырнан көрсетудің жалғыз мүмкіндігі екен. Бүкіл ел емтихан тапсырушыларға қолдау көрсету үшін орталық алаңға жиналады. Таңертең ерте полиция, өрт сөндірушілер мен жедел жәрдем көліктері де сақадай сай тұрады. Қауіпсіздіктен бөлек емтиханға кешігіп келе жатқан адамды көрсе, шұғыл жеткізеді. Жол қозғалысын жеңілдету үшін жергілікті жұмыс орындары кеш ашылады. Міне, әріптесіміздің дайындаған бір керемет бейне сюжетін тамашалап алдық, қымбатты көрермен. Енді дәл қазір бүгінгі күннің басты сауалын тағы да назарларыңызға ұсынайық. Өмірде қателеспейтін адам болмайды. Ең бастысы өз қателігіңді дер кезіне түсіну маңызды. Қателіктен сабақ алу ол ақылдықтың ең биігі болса керек. Пенде болғаннан кейін енді адамның қателіксіз, кемшіліксіз болмауы мүмкін емес. Қымбатты көрермен, сіздер қалай ойлайсыздар? Негізі қателік жібермейтін адамдар көп емес қой, расында да. Олар данышпандар, ақымақтар, немесе түк жасамайтындар дейді. Сондықтан тәуекел етіп, ертеңді жақсартудың жалғыз жолы бүгінгі олқылықты түсініп, болашақта оны қайталамауға тырысу. Қымбатты көрермен, біз осы тақырыпты талқылауға салғанды жөн көрдік. Бүгінгі күннің басты сауалы өмірде сабақ алған қателігіңіз. Ой қосамын, хабарласам десеңіздер, мархаба, дәл қазір тікелей эфирге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 8-71-72-75-77-88. Ал енді дәл қазір арнамызда бір әуезді әсем ән. Арнамыздан алыстамаңыздар. Міне, осындай тамаша әуезді өзіңізге ұсынды, қымбатты көрермен. Енді күнін жоспарлайтын біздің қымбатты көрермендерге таңғы уақытта жаттығу жасау өте маңызды дейді мамандар. Оның сыры енді өздеріңізге белгілі, күні бойы сергек, ширақ жүрген адамның ісі де өнімді болады. Ендеше дене тәрбиесін күн тәртібіне енгізіп, оның түрлі тәсілдерін білгіңіз келсе, Оян хабармен бірге болыңыздар дейміз. Бүгінде әдеттегідей жеңіл, сергітетін йога жаттығуларын жасап көрсетеміз. Ал ол үшін бүгін студиямызға арнайы жаттықтырушы Арайлым Жиенғазинаны арнайы шақырдық. Хош келдіңіз, қайырлы таң болсын. Қалыңыз қалай, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, өте жақсы. Өзіңіз қалайсыз? Жақсы. Сергек, ояндыңыз ба? Иә, әрине. Енді Арайлым, таңғы жаттығуға қандай йога жаттығуларын жасаған дұрыс болады? Таңғы жаттығуға бізге негізі кішкене денемізді сергітетін, күш қуат беретін жаттығулар жасасақ та болады. Бірақ таңертең тұрған кезде көбінесе мотивациямыз болмайды ғой тұруға. Жатып жасасақ та болады мысалы. Бұл бізге кішкене буындарымызды шынықтыруға, сондай-ақ омыртқамызды, бойымызды жұмсақ созуға, жұмсақ бұраулар жасауға, әртүрлі жаттығу жасауға. Ендеше не тұрыс бастайық? Ең алдымен жанымызбен жатсақ болады. Мысалы, ұйқыдан тұрған кезде, тұрмай-ақ, төсектен тұрмай-ақ, жатып жасасақ та болады. Жанымен жатайық қазір. Сол жаққа және оң жаққа бірдей жасау керек болады. Қазір біздер жанымен сол жағымызға қарай жатамыз да, қолдарымызды желкеміздің артында біріктіреміз. Аяғымыз, тіземізбен жаңағы санымыз 90 градуста болуға жет. Және қазір үстіңгі аяғымызды өзімізден кері қарай созамыз. Біздер бұлай жатамыз қазір, қолдарымызды желкемізде біріктіреміз, және шынтақтарымызды бір-біріне біріктіретін боламыз. Барлық жақын ұстау керек, е? Шынтақтарымызды жақын ұстау керек. Шынтақтарымызды жақын ұстауымыз керек. Енді қазір мына оң шынтағымызды оң жаққа қарай бағыттаған кезде, оң аяғымызды үстіндегі керісінше солға қарай бағыттауымыз қажет. Біздер жай ғана аяғымызды көтере салмаймыз, соза салмаймыз. Жамбасымыздан кішкене итерін кіреп созамызда, алайда оң кеудемізбен жаңағы ішімізді оң жаққа қарай бағыттаймыз. Және жауырындарымызды мүмкіндігімізше мынау кілемге тақап тигізуіміз қажет. Бұл демімізді алғанда, алайда демімізді шығарғанда шынтақты шынтаққа
тақап, бір-бірінен. Қайдаран, иә? Алайда он аяғымызды, үстіңгі аяғымызды өзімізден кейін қарай тартамыз. Бұл бізге кішкене белімізді және омыртқамызды созуға мүмкіндік береді. Енді осын барлығын жасап көрейікші. Осылай, он рет, сол жаққа қарай және он жаққа қарай жасасақ болады. Кәдімгідей, мына арқа тұсы созылады екен, иә? Бұл бізге мына мойнымызды жауырдымыз, иә, кеудеміз, кеудедегі жаңағы омыртқамызды, белдегі омыртқамызды жұмсақ созуға, жұмсақ бұрауға, бірақ жаңағыдай жақсы көңіл күй сыйлауға мүмкіндік береді. Барынша осылай төсектен тұрмай-ақ осылай жасасақ болады. Бойды тартып алуға болады екен. Алайда сол аяғымызды, он аяғы, үстіндегі аяғымызды өзімізден кері қарай тартамыз. Ең бастысы бұнда бұлай жасамау қажет, бұл артқа қарай. Өйткені бұнда біздің беліміз майысып қалуы мүмкін. Сондықтан беліміз майыспау үшін біздер алдыңғы аяғымызды алдыға қарай тартқан кезде шынтағымызды кері қарай тартамыз. Осылай он рет істейміз де, сосын осылай он рет және солға қарай, тура солай он рет жасаймыз. Иә, кәдімгідей міне бойдың тартылғаны, сіңірлердің тартылғаны, жауырынның ашылғаны сезіледі. Буындарымыздың барлығымыз негізі барлық буындар, иә, сондай кеуде, омыртқамыз ояна бастайды деп айтсақ та болады, иә, таңертең тұрғанда. Енді әрі қарай тағы жалғастырайық. Әрі қарай дайындап келдік. Отырып жасасақ та болады. Аяғымызды қазір кілеміміздің арақашықтығында бірдей ұстаймыз. Я кішкене өкшеңізді жамбасыңызға қарай тартсаңыз болады. Енді мынау сол тіземізді бір қалыпта ұстап, алайда оң тіземізді өзімізден кері қарай бағыттаймыз және өзімізге қарай бағыттаймыз. Бір неше рет жасасақ болады. Бұл бізге жамбасымызды кішкене мобильді етуге, сондай-ақ жаңағы буындарымызды, иә, астындағы аяқтарымызды кішкене шынықтыруға мүмкіндік береді. Иә, бір қарағанда қарапайым болып көрінгенмен, бірақ міне істеген кезде кәдімгідей бұлшықеттердің қозғалысы қимылы кәдімгідей білінеді. Иә, сондай-ақ мынау жамбас сүйегін кішкене майландыруға мүмкіндік береді деп айтсақ та болады. Келесі аяққа да тура солай жасаймыз. Бірінші тіземізді өзімізден сыртқа қарай және ішке қарай бірнеше рет осылай бағыттап шынықтырамыз. Өзіңіз осы жаттығуларды күнделікті жасайсыз ғой? Әрине, күнделікті жасаймын. Негізі таңертең ең болмаса 10-15 минут кемінде бөлген дұрыс, денемізді шынықтырып кішкене. Өйткені бұл бізге кішкене қан энергия айналымын жақсартады денеміздің деп айтсақ та болады. Енді осы қалыпта ұстап, тіземізді солға қарай және тізелерімізді оңға қарай кішкене бұрып, керемет. Осылай 10 рет, 15 рет жасасақ болады. Бұл бізге сондай-ақ, я мынау жамбасымызды, кішкене аяқтарымызды жақсылап тұрып, жаңағы венозный отток деп айтады ғой, орысша айтқанда, я қан айналымын жақсартады, я төменгі буындарымыздың. Міне, осылай шынымен де төсектен тұрмай оңай көрінгенмен де, бірақ нәтижелі екенін маған сезіп жатыр бірден. Бойда қызу пайда болды. Әрине, бұл өте жақсы сергектік береді біздерге. Және аяқтарымыздың, егер де тізе ауыратын болса, мысалы варикоз болатын болса, өте пайдалы деп айтсақ та болады. Әйел адамдарда басты проблемалардың бірі ғой енді варикоз. Көбінесе, көп деген жаңағы әйелдер кездеседі варикозбен, тізе ауырумен. Сондықтан да осындай жаттығулар пайдалы болады. Осылай? Қанша уақыт? Осылай бір немесе екі минут жасасақ болады. Немесе егер де сіздің жаңағы уақытыңыз тығыз болса, онда бір 10-15 рет жасасаңыз да болады. Ал әрі қарай кетті? Ал әрі қарай біздер қазір тау позасын, тау қалпын жасасақ болады. Бұл атха мукха шванасана деп аталады. Бұл біздерге кішкене мына омыртқамызды жақсырап созуға және артқы аяқтың бұлшықеттерін созуға көмектеседі. Қазір біздер ең алдымен баласана позасына жатамыз. Қалай көрсетіңіз сізге? Бұл бала қалпы деп айтсақ та болады. Бала деген, иә, қазақша аттарда ұқсас келеді. Енді мына қолдарымызды, кішкене алақандарымызды итеріңкіреп, белімізді өкшемізге қарай тартамыз. Алайда тіземіздің арақашықтығын кішкене кейін ұстаймыз. Енді демімізді алғанда жоғары қарай көтерілеміз. Жоғары қарай көтерілеміз. Мына алақандарымыз орнында болуы қажет. Орнында көтерілеміз. Орнында. Қайтадан қазір жақсылап қолдарымызды алдыға қарай созамыз.
енді қолдарымызды осы қалыпта ұстап, жоғарыға қарай көтерілеміз. Жоқ, алақандарымыз сол қалыпта тұрады. Алақанда жаңағы саусақтарымыздың кішкене ара қашықтығын ашып, жаңағы кішкене мынау саусақтарын бұрап, біздер қазір атқамуқы шванасына позасына тұрамыз. Ең алдымен кеудемізді, кішкене мынау біздің иықтарымызды сыртқа қарай бұрауымызға жет кеудемізді. Қане, сіз көрсетіңіз, маған сонда түсіндірек болады. Яғни иықтарымызды ішке емес, сыртқа қарай бұраймыз. Жоқ, сыртқа қарай бұраймыз иықтарымызды, я. Кішкене көрінбей тұр дейді мау. Мынау саусақтарымыз сол қалпы тұрады. Алайда беліміз майысып қалмауға жет, я, ішімізді кішкене белге қарай бағыттаймыз. Енді осыдан аяқтарымызды кішкене бүгіп, аяқтарымызды бүгеміз да, қолдарымызбен итеріліп, артқа қарай созыламыз. Аяқтарымыз кішкене бүгілі бола берсін, я, және саусақтың ұшында болсын. Бұл бізге кішкене ең басты бұндағы біздің акцент, бұл омыртқамызда, омыртқамызды жақсылап тұрып созуымыз қажет. Яғни санымызды, барлық жаңағыдай жамбасымызды артқа қарай итеруіміз қажет. Аяқ тізе барлығы, я кәдімгі сөйлеп. Аяқ тізе. Бұнда ең бастысы омыртқамызды созып алғаннан кейін біздер аяқтарымызды кішкене артқы жағын, бұлшық еттерін созуға мүмкіндік береді. Я кішкене қазір біздер мынау тізеңізді бүксеңіз болады, тізеңізді бүгіңіз. Енді жамбасыңызды сондай-ақ, кішкене көтеріңкіреңіз тізеңізді. Кішкене жақынырақ тұрсаңыз болады, алақандарыңызбен кішкене жақынырақ тұрыңыз. Тізеңізді бүгіңізде, жамбасыңызды және ішіңізді жамбасыңызға қарай итермелейсіз. Я, ал жамбасыңызды және санынызды артқа қарай тартасыз. Мынау сізде тау позасы сияқты болып тұруға жек қоқалпы. Басыңызды бос ұстайсыз және иықтарыңызды сыртқа қарай кішкене айналдырасыз. Қанша уақыт тұру керек осылай? Кем дегенде 10-15 секунд тұрсаңыз болады. Және бұндағы ең бастысы, я, бізді қазір омыртқамызды созып алуға жет, омыртқамыз жақсылап тұрып созылғаннан кейін аяқ бұлшық еттерін артқы жағын созамыз. Арай, мен мына жаттығулардан кейін адамның ұйқысы ашылып кетеді екен. Иә, осындай қымбатты көрермен, иә, біз көрсеткен жаттығуларды күнделікті жасай жүріңіз. Денсаулығыңызға пайдасы өте мол. Бүгін біздің студиямызда болған жаттықтырушы Арайлым Жиенғазина. Рахмет арнайы келгеніңіз үшін. Иә, алдағы уақытта сізді студиямызда күтеміз. Иә, Арайлым ханым, рахмет сізге. Менің әріптесімді бірақ жинаған сияқтысыз ғой. Тамаша. Рахмет. Көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, ал енді дәл қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ендеше желіге қосайық. Бүгінгі күннің басы сауалына жауап берем дейді. Ендеше желідес. Қайырлы таң. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз сізді тыңдап тұрмыз. Есіміңіз? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалям. Таң жарық болсын. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Жаңағы сұраққа жауап берсем. Ал, мархабат. Өмірде сауал алған қателігіңіз қандай? Енді адам болғаннан кейін қателесесің ғой. Негізі меніңше жаңағы айтады ғой, өмірде мамандық таңдаудан, одан кейін дос таңдаудан қателесу керек деп. Енді өзім мамандық таңдаудан қателескен жоқпын, бірақ жалпы мынау досқа келгенде абай болу керек сияқты. Себебі достың да досы болады екен. Достарым бар, енді өмірмен, уақытпен ұсталған достар. Бірақ өмірде небір адамдар кездеседі ғой. Сол сәтте жаңағы есеппен жүретін, жаңағы бас пайдасын ойлап, сенің жағдайыңа қарай, мысалы егер қалталы болсаң, саған шақыра жүріп, сондай арзан қол достар кездеседі екен да. Опық жеген сәттеріңіз болды, иә? Ау? Опық жеген сәттеріңіз болды демек, досты дұрыс таңдамағаннан. Достарымыздан опық жеген сәттер болды. Керек кезінде жаңағы сен жақсысың, ал енді басыңа түскенде сені танымай қалатын сондай адамдар болады екен өмірде. Сол себепті менің өзімнің басымнан өткен жағдай болғаннан кейін мен енді көпшілікке айтқым келеді, досты дос таңдаудан қателеспеу керек сияқты. Рахмет. Есіміңізді тағы бір рет айта кетсеңіз. Есімім Ержан. Ержан мырза, иә, студиямызға хабарласып, өзіңізбен бір сұхбаттасқанымызға біз қуаныштымыз. Алдағы уақытта біздің арнамызда қоса жүріңіз, иә, қызықты ақпараттарымыз өте көп. Жақсы ой салды шынымен де, енді дарын достыққа келген кезде өзің қалайсың, дос таңдауға келгенде? Дос таңдауға келген кезде енді мен барлығына құшақ жая араласуға әрқашан да дайын.
достарым өте көп деп айта алмаймын, жалпы жолдастарым өте көп, бірақ достарым саусақпен санарлық. Шынымен де дос таңдауға келгенде өте қатты мұқият болу керек, иә, өзіңмен бірге құндылығы, көзқарасы бірдей жандармен жақын жүрген жандарға жақын жүруге тырысу керек деп ойлаймын. Иә, қымбатты көрермен, өмірде сабақ алған қателігіңіз, бүгінгі біздің басты тақырыбымыз осы. Ой қосамын, сұхбаттасам десеңіз, дәл қазір бізге тікелей эфирімізге хабарлассаңыз болады. Ал біздің байланыс нөміріміз 75-77-88, Астана қаласының коды 71-72 екен, естеріңізге саламыз. Қоңырау шалыңыздар, өмірде болған жағдайларыңыз бен оқиғаларыңызды бізге айта отырыңыздар. Біз хабарымызды одан ардай жалғастырамыз. Қазақтың музыка өнері көшпенділер дәуірінен қалыптасқан тарихтан білеміз, иә. Дала дәстүріне қаныққан халқымыздың бекзада өнерін заманға лайықтап, тыңдарманға жеткізіп жүрген өнер ұжымдары бар арамызда. Соның бірі Хассак этнофольклорлық тобы десе қателеспеймін. Жуырда Шымкент қаласында өнер ұжымының шығармашылық концерті өтті. Кеште олардың таңдаулы репертуары ұсынып, тыңдарман қауымға ерекше көңіл күй сыйлады. Иә, құрметті көрермен, дәл қазір осы кеш туралы сіздерге қысқаша бейне сюжет ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Хассак этнофольклорлық ансамблі танымал авторлық туындылар мен халық әндерін шебер өңдіп, талғампаз тыңдарманға насихаттап келеді. Бұл музыкалық кеште де 30-дан астам аспаппен түрлі музыкалық туынды орындалды. Біз аймақтық ерекшелігіне қарай, халықтың талғамына қарай біз музыкалық бағдарлама ұсынамыз. Шымкентте енді өзгеше болатын ол сөзсіз. Музыкалық кешке жиылғандар 20-ға жуық шығарманы тыңдап, этнофольклорлық топтың шығармаларына қазына халықтық би ансамблі әр беріп, жергілікті жас домбырашылармен де өнер көрсетті. Сонымен қатар қазақ сахнасының саңлағы Айгүл Үлкенбаева, Ұшқын Жамалбек, Алдаспан этнорок тобы кеш қонағы болды. Талантты композитор белгілі әнші Ұшқын Жамалбек тыңдарман қауыммен кері байланыс орнатты. Халық әндерін бірге шырқап келушілерге ерекше көңіл күй сыйлады. Хассак этнофольклорлық тобымен 2017 жылдан бері шығармашылық байланыс орнатып келе жатқан әнші алдағы уақытта да бірлескен жаңа жобалар жоспарланған жеткізді. Біз алда бір ерекше бір дүние жасасақ деп ойлаймыз. Өйткені ол тек қана осы Қазақстан көлемінде емес, бүкіл әлемге шығатындай сондай бағытта. Өйткені біз өзіміздің ұлттық аспаптарды өзіміз басқаларға көрсетіп дәлелдеп, оның құндылығын жаратпасақ басқалар оны бізді іздеп таппайды. Алдағы бағытта жаңа туындылар, коллаборациялар жоспарда бар негізі. Және де мықты-мықты шығармаларымыз бар, Тұран жол барысы бар, Түрк қаған дейтін шығарма бар, Арал бар. Сондай шығармаларға біз жаңадан қазір жоспар қойып отырмыз. Осылайша Алматыда бастау алып, Астана қаласында жалғасқан шығармашылық кеш Шымкентте қорытындыланды. Алдағы қаңтар айында өнер иелері опера жұлдыздарымен бірге үлкен концерт ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Иә, қымбатты көрермен, дәл осындай қызықты ақпараттарды сізге ұсынамыз. Дәл қазір енді бізге хабарласқан студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, ендеше желіге қосайық. Таң жарық болсын. Ассалаумағалейкум. Қайырлы таң. Ой, тамаша. Дарым балам, Айнұр қызым, өте керемет сұрақ қойсыңыздар. Өмірде сабақ алған қателігіңіз дейді. Иә, өмірде қателіксіз өмір болмайды ғой. Бәрі қателікті болады. Енді бәр адамға бірдей екенмін мен. Өзімнің қателігімнен қазір осы сұрақ ортаға алынып қойылғаннан кейін өзімнің қателігімді естіп жатырмын да. Мен қалай десем екен, мұны семьясы төмен, семьясы жаңдай не адамдарға көп қызмет етемін да. Енді шындығы керек, көзің көрдіңіз, ағайын туған туысқан бір күшті-күшті бір той болсын, басқа не болсын, жақсы подаркаларды апарғанын жақсы көрем. Сөйтіп бір сәті келмей қалып, бір қайынсыңлерім біреуінің үйіне бара алмадым. Жолым болмады сол кісінің үйіне баруға. Кейін сөйтіп жүріп, бірақ көмек еттім. Енді оғанда көмек еттім, қызын таярлап бердім оқуға, сабаққа түсіріп бердім оқуға дегендей, жұмысына кіргізіп бердім дегендей. Сөйтсем сол қыз менен ақша алды. Ақша беріп тұрдым. Сосын біраз уақыт өткеннен кейін сол ақшаны сұрадым. Сол кезінде айтты ол маған,
мен қателігім мынандай ақ көкірек екенмін да. И бір адамға жаппылдаймын екен, ол айтады, сен маған аз бердің дейді. Имейтім, сен күйеуің бар ғой алдыңда. Бала шағың бар, шүкір бәрі жақсы, осан да көмек еттім ғой. Енді мен ақшамды қайтар десем, мен қайтар алмаймын, себебі маған берген жақсылығыңыз болсын дейді. Енді түгел семьясы түгел адам, мен семьясы түгел емес адамға көп көмек еткім келеді. Сол дарын мен қателігім. Өмірде бірінші рет осындай қателікті көріп тұрмын, сырымды ашам екен, шашам екен, былай оған айтып бәрі жағымды білдіріп қойдым да. Сол мен істеріңізге табыс тілеймін, өте керемет сұрақ қойдыңыздар. Қызықты. Оянның табысы көп болсын, бүткіл әлемге танықты болсын. Рахмет айтамын сіздерге. Ой, тамаша, Алма ханым. Ой пікіріңізбен бөліскеніңізге мың алғыс дейміз. Алма ханым біздің сүйікті көрерменіміз, тұрақты көрерменіміз. Әрқашанда хабар арнасы қосулы болсын дейміз. Алма ханым, сізге жалынды сәлем. Мың алғыс, иә, қымбатты көрермен, егер де сіздер де өмірде сабақ алған қателігіңіз осы тақырыпта сұхбаттасам десеңіз, тікелей эфирге хабарлассаңыз болады. Біздің байланыс нөміріміз экранда көрсетілген. Міндетті түрде біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз. Ал дәл қазір бізде аздаған үзіліс. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ой, тамаша, қымбатты көрермен, хабарымыз жалғастырайық. Дәл қазір енді біздің күннің басты сауалына өзінің кереметте бір айтар бар қонағымыз, көрерменіміз дәл қазір хабарласқан екен. Ендіше желге қосайық, таң жарық болсын. Қайырлы таң, қымбатты көрермен, алдымен өзіңізден таныс қаласы, алтын адам мекені Шаяхмет Құсайынұлы деген аталарың. Таныдығы ата, қалыңыз қалай? Мен бір өмірде өткен үлкен қателігімді айтайын деп тұрмын. Мархабат, тыңдаймыз. Құлағымыз сізде. Мен Марфлотқа ұшып кеттім, сонда 363 орыстың ішінде жалғыз қазақ болдым мен. Атымды подводный лодка Сүңгір қайықта. Сонда Сүңгір қайықта жүргенімде мен Абайдың кітабын бір томдығын 54-ші жылы шыққан шығармашылық бір үлкен өлеңдер жинағын алып кеткен өзіммен бірге. Сол жастығымның астында жататын. Қазақты сағынғанда, Қазақстанды сағынғанда Абайды оқып, сөйтіп рахаттанып отыратын күндер сайын. Содан мен 2-ші жыл сұрап кеткенде уже мен старшина команда болдым, месман деген дәрежеге көтерілдім, 70 адамның командирімін. 28800 төлейді маған сонда, 28080 теңге ақша төлейді. Сөйтіп кәдімгідей дәрежем жоғары, өзім коммунист. Сөйтіп жүргенде кезекшілікке барып келсем, ертең ертем, мен жастығым астында Абай жоқ. Мынау қайда кетті десем, Абайды бағана Барант деген старший лейтенант, өзі Ленинградтан келген, сол осы жердегі орыстың кітабы емес, басқа тілдегілердің барлығын газетпен бірге өртеп жіберді. Ана неге қоқысқа лақтырған болу керек деді. Сон жүгіріп барсам, қоқыста жаңағы газеттермен бірге жанып жатыр екен, Абайдың кітабының жартысы жанып кетіп, жартысы бар. Соны алып, ой, кәдімгі әке шешем өлгендей жылап, содан кейін жаңағыны құшақтап келе жатқанымда тура Баранттың өзі кездесесі бар ма? Сол жерде мен енді қажетқанмен боксерлық нем бар, сол жерде ешқандай сөзге келмей, ана Абайдың кітабын қолын ұстаған күйі шананы ұрдым. Құрғанда сол бес қазір түсіп кетті, өзі де үшті. Ар жағынан адамдар жүгіріп келді, мен екі қолымнан қайып сөзге келген жоқ. Соны менен 15 сөткеге жаңа қуппақты деді, 15 сөтке емес. Мені ұзын сөздің қысқасы прокуратура анау-мынау келгенше, сот болғанша, сен мен жерде отырасың деді. Усирский тайга деген бір тайга бар. Осындай басынан 10 жылға дейін сотталғандардың ішінде отырдым мен Абайдың кітабы үшін. Үш ай отырдым. Міне сол қателігімді мен қазір ойлайым, бекер істеген екем. Үйткені мен ражалы бүйтетті, бүйтті, бекер афишерді ұрған екем дейім де, сол қателігімді өз күні бүгінге дейін әлі ұмытпаймын. Осы менің айтайын деген майналайындар, жақсы. Иә, расында енді ұлттың жаманы болмайды.
адамның аласы ішінде деген де бар, я. Екеміз бірде ойымыздың бір жерден тоғысқан қарыш. Қандай керемет, е? Я енді мне өзінің басынан өткен оқиғаны айтып жатты Шайхмет ағамыз. Сіздер де айта отырыңыздар, қымбатты көрермен, өмірде өзіңізге сабақ болған қателігіңіз қандай еді? Бізге хабарласыңыздар, сіздердің қоңырауларыңызды асыға күтеміз. Я, қадірлі көрермен, хабар арнасының Оян бағдарламасы бейнероликтерге байқау жариялайды. Үш жеңімпазға, екі адамға Стамбулға әуе билеттерін сыйлаймыз. Байқауға қатысу үшін үміткер алдымен Инстаграмдағы Оян Хабар, Хабар ТВ және Флайер Стам парақшаларына жазылуы қажет. Құрметті көрермен, үлгеріп қалыңыз деймін, себебі уақыт өте шектеулі, аз қалды. Байқау шарттары осы бейнероликте дәл қазір көрсетіледі. Қатысу тегін, ережелер мен шарттар туралы толығырақ ақпаратты Оян Хабар және Хабар ТВ парақшаларынан табуға болады. Ал енді дәл қазір бейнероликке кезек берейік. Хабар арнасы үздік бейнероликтерге байқау жариялай. Оянда Стамбулға екі билет ұтып ал. Инстаграмда Оян Хабар мен Хабар ТВ және Флай Арстан парақшаларына жазылу керек. Бейнероликтердің ұзақтығы 2 минуттан аспауы тиіс. Және тек әлеуметтік тақырыптар қабылданады. Көпке үлгі алу мен қарапайым еңбек адамдарын насихаттау. Дайын бейнероликтерді Оян байқауына деп жазып, экрандағы нөмірге жолдаңыз. Үш жүлде егерлері 3-ші желтоқсанда анықталады. Ал жеңімпаздар 7-ші желтоқсанда Ақтау қаласы арқылы Стамбулға аттанады. Оянда Флай Арстанмен саяхатта. Оянда Флай Арстанмен саяхатта. Қымбатты көрермен, хабар арнасы Оян бағдарламасы өздеріңізге осындай тамаша мүмкіндікті сыйлайды. Қалыс қалмаңыздар. Өздеріңіздің жаңа шатқы бойынша түсірген бейнероликтеріңіз бізге жолдаңыздар. Иә, біз енді көрермендерімізді бір қызықтырып қояйық. Жалпы Стамбулда болдың ғой? Иә. Ой, керемет қала иә. Өте әдемі, өзінің колориті бар. Ой, тамаша ғой. Ұнады ма? Иә. Қай жерлері саған өзіңе жаныңа жақын болды? Топкапы сарайы бар. Сосын жаңа көк мешіт деп жатамыз ғой, соны көрдіңіз. Балық жеді ме? Сосын Босфордың жағасы қандай әдемі. Сол Босфордың жағасындағы балықты жеді ме? Балық жеген жоқ. Ермек балық деп тұратын адамдар бар. Күшті ананың балықтары күшті. Қымбатты көрмен, сол себепті осы байқауға міндетті түрде қатысыңыздар. Стамбулға саяхатта балық жеп, бір керемет әсерге бөленеріңіз сөзсіз. Айнұр, енді бала кезіңдегі естіген әуенді тыңдағанда, расында ностальгия сезімі бойды билеп, бір тәтті кездер еске оралатын кездер бола ма сенде осы? Иә, әрине. Енді балалық сәт деген менше ең алаңсыз күндердің естелген бір жарқын сәттерге, қуанышқа, бақытқа толы кезең ғой, ешқандай уайым қайғысыз, иә? Тамаша. Енді осы кездің әндері әнге де ерекше ғой бала кезің, есіңде? Иә, расында да енді бір ерекше әрбір сәттің өзінің бір туындылары, сол заманның ақындары бір керемет әндер шығарады. Және де сол сәт, сол әнмен бір ұштасып тұрады. Әрине. Әр әннің бір өзінің естелігі бар ғой. Иә, жалпы әннің де естісі бар, естері бар. Тыңдаушының құлағын тесері бар деп Абай атамыз бекер айтпаса керек. Жорда, Елорда төрінде сол ескі әуендер салтанат құрған тамаша кеш өтті. Бір қызығы, қоңыр әуен концертіне келгендердің басым көпшілігі жастар екен. О, расымен де есті әндер өз бояуын жоғалтпаған екен. Бұл кеш Астана тұрғындарының сұрауымен екінші рет өткізіліп, әдемі кешті. Әріптесімізде тамашалап қайтқан еді, ендеше шуақтың дайындаған бейнер материалындар қазір бірге көрейік. Сіздер үшін. Ескі есті әндер әлі трендте. Жастар арасында сөзі мен әні келіскен туындылар ескірмек емес, оны бүгінгі тыңдарманның талғамынан ақ байқауға болады. Ән көңілдің ажары сезімнің қылын шерткен туындылар бірнеше жыл өткеннен кейін тыңдаған кезде сол баяғы күйді еске салатыны бар. Себебі әр жылдың өз әуені, ал әдемі әннің жып-жылы естелігі болады. Алғаш
бастаған кезде Инстаграмда, ТикТокта заманауи әндерді орындап салып бастадым. Сол кезде жаңа комментарийлерде мысалы қалған әндерін атап-атап сұрайды. Мысалы Шел өзен деген сияқты әндерді атап сұрауынан басталды. Халықтың жаңағы қалған әнге деген қызығушылығы бар екенін содан бастап білдім. Жастардың жалпы ол әнге деген қызығушылығы, ескі әуенге қызығушылығы артып келе жатыр деп айтуға болады. Жастар талғамындағы қазақ әндері аз емес, естеліктерді еске түсіретін, әні мен сөзі жарасқан әндер өткеннің еншісінде қалмай, қазір қайта жаңғырып жаңа образбен шығып жатыр. Тыңдарманның да талғамы жоғары, есті әнді іздеп жүріп тыңдайтындар көп. Әрдайым трендтен кетпейді, оған қоса бұл шын жүректен шыққан әндер. Жұмыспен кейде уақыт болмай қалады, көп бол тыңдамағанына сағынып келдім, домбыра әнін сағынып қалдым. Бұл дегенде табиғи таза дауыс қой енді, қазақтың қоңыр әні, келді домбырасы мен деген. Қазақтың өзінің төл үні, қазақтың өзінің қоңыр үні болғандықтан да бұл жастардың да көңілінен шығады. Сонымен қатар үлкен кісілердің де көңілінен шығады. Қазіргі кезде әсіресе әлеуметтік желілерінен TikTok арқылы бізге жас тыңдармандар қатары өте қатты көбейіп жатыр. Неге? Әрбір қазақтың көкейінде жатқан үн ғой бұл. Сол себептен де қазіргі уақытта бізге жастар жағы тартылып жатыр. Халық әндері елдің қазынасы, есті ән жүрек қылын тербеп, адамды қанаттандырады, жүрегін ізгілікке бөлейді. Есті әндер. Дарын, байқайсың ба, осы ескі әндер ешқашан бір өлмейтін сияқты, өте өміршең келеді, барлығымыздың жадымызда сақталып тұрады, жатталып тұрады. Иә, Айнұр, сенімен толықтай келсем, жалпы сонау замандағы әндерді тыңдаған кезде бір ерекше әсерге бөленесің. Және де енді қазіргі заманның әншілері де өте керемет әндер жазып жатыр ғой, бірақ десе де сол заманның әндері бір мағынасы терең, ойлы әндер сияқты болып көрінетін үшін. Ал енді бағдарламамызды одан әрі жалғаймыз. Қымбатты көрермен, ас адамның арқауы демекші, таңертең дұрыс тамақтанудың пайдасы ұшан теңіз. Ол туралы айтудан біз жалықпаймыз. О, Айнұр, сөзіңнің төркініне қарағанда асхана жақтан жақсы бір хабар бар сияқты ғой. Дұрыс айтасыңдарын. Эфирімізде әдеттегідей таңғы ас айдары. Бүгін біздің студиямызда қонақта баршаңызға есімі жақсы таныс аспаз Жандос Жанғабаев. Біздің сүйікті аспазымыз. Жандос, қайырлы таң, қалыңыз қалай? Жандос мырза, таң жақсы. Ал жәке, қош келдіңіз. Бүгін не әзірлейміз? Бүгін зімбір тұздығындағы жылқы етін әзірлейміз. Оған рукола шөптерімен қосып, түрлендіріп, дәм береміз. Ол үшін алдымен бізге не керек? Ол үшін, Дарын мырза, былай жасайық, сіз ет қуыруға қалайсыз. Жылқы етін сіз қуырсаңыз. Мархабат, көрейік. Мұндағы біздің... Жалпы ет турайсың ба, Дарын деген осы жерде бір сауал туындайды. Біздің майымыз қысын, Айнұр ханым. Сіздің нұсқауыңызбен жасаймыз ғой. Әрине. Бірінші кезекте біздің негізгі салатымызға, негізгі осы таңертеңгі қолданатын салатымызға рукола жапырақтары, алма, бір алма және де алмұрт, анар дәнектері керек болады. Сіз қазір алмамызды төртке бөліп. Ал мен ет қурам, иә жәке? Сіз ет қурасыз, иә. Ортасын алып, дәл осылай барып тұра берсеңіз. Енді ұстаздық етесіз ғой маған. Иә. Біздің майымыз қызған сияқты, етіміз сала берсеңіз, мен салатымыздың тұзығын дайындай берсеңіз. Жақсы. Бұл жерде ет те бар, зімбір де бар, жеміс жидектер де бар, иә? Майымыз қызып, бірақ байлаңыз. Иә, бұл жерде негізгі бұл салатымыздың дәмін келтіретін бұл жерде зімбір тұзығы. Етімізге ет өнімдеріне, тауық өнімдеріне, балық өнімдеріне өте үйлесімді зімбір тұзығымен салып жасаймыз. Сала беріңіз. Ал қымбатты көрермен, мінекей дәл қазір ет саламыз. Етті алдымен қуырып аламыз, иә? Иә, етті алдымен қуырып аламыз. Етті маринаттау ештеңе қажет емес қой? Етті қуыру барысында маринаттау өтеміз. Ет екінші етіңізді сала беріңіз. Мен ары қарай біздің салатымызды араластыратын тұздығымызды дайындаймын. Ол үшін бізге қойылатылған қаймақ керек болады. Мына бір күшті өзі шынымен де мәзірді. Мұнда бізде етімізді тұздау үшін арнайы тұз және дәмдеуіштер. Сеуіп қойсаңыз болады дәмін келтіру үшін. Иә, қымбатты көрермен, бағанадан бері Стамбул, Стамбул деп жатырмыз. Нүсіретті білетін болсаңыздар, дәл қазір өзімді Нүсірет сияқты сезініп тұрмын. Сол сияқты мынандай бір тұзды бүйтіп құятындар бар ғой, себетер. Тұз себуді шоу жасаймын дейсіз ғой. Сол себепті бізбен осылай Стамбулға саяхаттаңыздар, байқауға қатысыңыздар.
көп салып қойған жоқ па? Қалеке, тағы да сала берсеңіз болады. Бұл негізі етті құру барысында тұз салған дәмдеушілер салған, ол етті өзіне керексіз алып алады, қалғанын солға қалады негізінен. Ал мен қазіргі салатымызды араластыру үшін бұл жерде бізде қойылатылған қаймақ, анар, жаңағы анардың езбесі, тұздыққа, сығындысы, иә. Мына дәмдеушілерді де қосам ғой, иә? Иә, кішкене қосып қойыңыз. Ары қарай үстіне бал қосамыз. Дарын, сен жалпы үйде өзің тамақ пісіресің бе, ет қуырасың ба? Үйтіп қойсаң. Қызық көріп тұрған сен. Қатты. Қатты кірісіп кететін болсаң. Негізі мына сұрағыңды жетім қалдырып кеткен сияқты мен айналды. Жауабын күтіп тұрмын сол енді. Иә, үйде негізі мен ас әзірлемеймін. Енді шындықты айту керек осы орайда. Бірақ әрі қарай анама көмектесемін деп те айтпай қояйын. Ары қарай алмұртыңызды сұрай беріңіз. Енді үйде анам жасайды бүкіл тағамның барлығын. Ерке балам дейсің ғой. Ерке баламын сондай. Бірақ мен ең бір сүйікті тағамым бар өзім жасайтын. Анам да жақсы көреді. Ол көңіл күй салаты деп аталады. Қандай? Өзім атын қойып алғанмын. Көңіл күй салаты. Өте керемет. Оны да бір күні осы студияда дәл осы шеберханада жақсылап тұрып әзірлеп беруге. Әрине. Әрине, қарсы емеспіз. Негізгі бұл жерде біздердің қолданып жатқан бүткіл ингредиенттеріміз, қоспаларымыз өте дәрумендерге бай. Негізінен таңғы асқа өте қолайлы. Жалпы таңғы асқа бұл жердегі жемістердің барлығы мұндағы адамға жүрегін айнытпайтын, жеңіл қорытылатын. Және де таңертеңгі уақытта адам жеңіл сезінетін барлық ингредиенттерді алдық, қоспаларды алдық. Қанша уақыт қорамыз енді мына? Екінші жағын аудара берейін. Аудара берейін, иә. Екінші жағын бір жағы дайын болды. Етіміз қызарғанша әдемі болады. Тәбетті ашып жіберіңіз, жандос. Әп, бәрекелді. Әдемі болып қуырып жатыр екен. Екінші жағын аудара беріңіз. Алма, алмұрт тураймыз сосын. Жәке, негізі ұстаздық етесіз бе өзіңіз? Негізінен иә, біздерге түрлі жақтардан, жаңағы колледждардан, оқу орындарынан балалар келеді. Сол балаларға қалпақшақты қалай ұстау керек, қалай ары қарай жұмыс жасау керек, барлығын үйретеміз негізінен. Негізінде қуырылатын қызартпаймыз, иә, қатты. Жіңішке болу керек. Иә, жіңішке болу керек па? Етіміз негізінен бұл жерде стейк тәрізді болғандықтан, өзінің бір осындай бір көлемі болады. Қатты жіңішке болмау керек, қатты қалың болмау керек. Қуырылғанда ортасына дейін қызыл жету керек қой. Сіз тұрап болсаңыз, сіз негізгі салатыңыздың қоспаларын ала берейік. Салат. Бұл жерде бізде салат жапырақтары, рукола шөптері, айсберг және де лолораса шөптері қолданамыз. Бәрін араластырамыз. Бәрін араластырамыз. Ал енді ары қарай. Сіз анда кескен жарты жартысына қоссаңыз, иә. Оп, бәрекелді. Оппа. Алмұрт көбірек қосайықшы, жартысын көре алмай. Алмұрт демекші, алмұрттың қандай пайдасы бар екен білесіздер ма? Қандай пайдасы бар екен? Алмұрттың адамның бүйрек ауруларына өте алдын алатын қасиеті бар екен. Және де бұл алмұрт қартаюдан сақтайды екен. Мәссаған, онда алмұрт жеу керек қой, кәні біреу емес. Жемістерді осылай салат жапырағымен араластырамыз. Иә, салат жапырағымен араластырамыз. Бұл жерде біздің негізгі жаңағы жасаған ақ тұздығымыз. Қаймақ бұл жерде қыша. Және де бал, анар, сығындысы. Қанша саламыз? Бәрін саламыз ба? Бір қасық жетеді. Көбірек салып қойдың ба? Сіз екінші жағын айналдырсаңыз. Болады, иә? Иә, болады. Еттің екінші жағын айналдырайын деп жатырмыз, қымбатты көрермен. Иісі деген енді. Тәбет ташатындай ет қуырып жатыр дарын. Анда салатыңыздан үстіне тағы салып жіберсеңіз, салатыңыздан. Ой, бол. Шөптеріңізден. Пақ шөпкен, пақ шөпкен. Осы көбірек салып жіберсеңіз. Мәнеге тамақ. Әрі қарай. Ұзақты қанша уақыт. Әрі қарай етіміздің үстіне бұл жердегі ең басты қоспамыз зімбір тұздығынан құямыз. Етімізге. Етімізге, зімбір тұзын апиямыз. Бұл жерде етімізге өте ерекше. Барлығын құйдыру жоқ ма? Жартысын құйыңыз. Жартысын құйыңыз. Зімбір тұздығына? Зімбір тұздығына, иә. Етімізді зімбір тұзына қуырамыз. Қуырып аламыз дедіңіз. Енді зімбір тұздығын қалай жасаймыз? Бұл жерде негізінен зімбір тұздығын жасалу жолы алдын ала бір жасап қойсаңыздар өте ұзаққа жетеді. Бұл бір бұзылып кетуден, ондайдан бір өте аулақ десек те болады.
Зимбір езбесі, чеснок, және де мындағы бал, қыша, винни уксус деп жатамыз ғой. Соларын барлығын араластырып, барлығының езбесін алып. Болды, бәрін құйма. Болды. Бұл жерде дарымызды. Бір тындырып аламыз. Жақсылап қайнатып. Біз осылай етімізді дайындап пісіре берейік. Ал дәл қазір жаңалықтар топтамасын өздеріңіздің назарларыңызға ұсынамыз, құрметті көрермен. Дәл қазір хабар арнасында жаңалықтар топтамасы. Ыстықкөл аралдың тағдырын қайталамауы тиіс. Қырғыз министрлер кабинетінің төрағасы Ақылбек Жаппаров парламентте осылай деп мәлімдеді. Кейінгі бірнеше жылда Ыстықкөлдің су деңгейі бұрынғыдан шамамен 1 метр төмендеген. Бұған айдынға құятын арналардың құрғауы себеп дейді мамандар. Бұрын тау көліне жүздеген өзен құятын климаттық өзгеріс салдарынан олардың біразы тартылып, тіпті кейбірі мүлдем құрғап кеткен. Тау көлін құтқару үшін Қырғызстан билігі Қазақстан мен Өзбекстанға көмекке жүгінуді жоспарлап отыр. Үкімет ішкі қажеттіліктерді қамтамасыз етіп, су экспортын азайту үшін келіссөздер жүргізуге ниетті. Бұл бастаманы Ыстықкөлді құтқаруға арналған халықаралық ғылыми конференцияда талқыламақ. Оның қашан өтетіні әзірге белгісіз. Өйткені қазір Қырғызстанда ирригациялық желілерді қайта құру жұмыстары жүргізілуде. Өткен демалыста Өскеменде 14-нан астам абонент жылусыз қалды. Сол жағалау аумағындағы желілер жарылып, мамандар түнімен жұмыс істеді. Құбыр 600 мм-лік қалың пластикалық қорғаныш қабатымен қапталғандықтан мамандарға жарылған тұсты анықтау қиынға соқты. Сол үшін 30 метрдей жерді қазуға тура келді дейді жұмысшылар. Жарылған жер 9 сағаттан соң табылды. Оны бітеп, қайтадан екерлеу жұмысы бітті. Оған 2 бригада және 8 техника тартылды. Орталық Азия өңірінде жойылып кеткен Амур жолбарысы аймаққа қайта оралып жатыр. CNN басылымында осындай тақырыппен көлемді мақала жарияланды. Онда өңірде 70 жыл бұрын жоғалып кеткен жыртқыштың Қазақстанда популяциясын көбейту жобасы жайында айтылған. Басылым бетіне табиғи ортасына оралған қос жануардың бір ай мерзім карантиндік жағдайда бақыланып, толық тексерілуден өткені жазылған. Ал оларды қорғайтын іле-балқаш қорығы қауіпсіз мекен ретінде қайта құрылыпты. Флора мен фауна қалпына келтіріліп, жартылай жабайы ортаны жұмыстар жүргізілген. 2035 жылға қарай қорықтағы жануар саны 50-ге жетеді деген болжам бар. Бас қаламызда журналистика мен қазіргі медиа коммуникация парадигмалары, теориялық және практикалық мәселелер атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Жиын Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің баспасөз және баспа ісі кафедрасының профессоры, бас редакторлар клубының бірінші вице-президенті Мұратбек Тоқтағазиннің 60 жылдығына арналды. Айтулы тұлға кеңес үкіметі кезінде қазіргі Астанамыз, бұрынғы Целиноград қаласына тарихи атауы Ақмоланы қайтаруға сеп болған жанның бірі. Тоқтаусыз ізденіс, толассыз еңбектің арқасында қаламынан журналистиканың әртүрлі жанрында жазылған 300-ден астам материал жарияланыпты. Ал 80-ден астам ғылыми зерттеу мақалалары Қазақстанмен қатар Беларусь, Ресей және басқа да шетелдердің ғылыми журналдарына, халықаралық басылымдарында жарық көрген. Үлкен ғалым, белгілі тұлға. Міне Мұратбектің образы, Мұратбектің бейнесі. Тек қана өзінің жүрістұрысынан емес, оның шығармашылығынан, оның ұстаздығынан, оның педагогтық өнегесінен айқын көрінеді. Гондурастың солтүстігінде Сара дауылы соғып, бір адам опат болды. 56 мыңға жуық тұрғын зардап шеккен. 146 елді мекен бөлініп, бірнеше көпір опырылып құлады. Тас жолдардың көбін су шайып кетті. Әсіресе Ла-Сейба қаласында жағдай қиын. Өзен арнасынан тасып, аймақты су басып жатыр. Жүздеген үй су астында қалған. Тұрғындар қауіпсіз жерге көшіп жатыр. Мамандардың айтуынша, алапат дауыл Мексикаға қарай жылжып барады. Ел билігі оңтүстік-шығыс аймақтың тұрғындарына шұғыл ескерту жариялады. Италия билігі Помпейге келетін туристер санына шектеу енгізеді. Өйткені көне қаланы көргісі келетіндер қатары тым көп. Былтыр жазда 4 миллион саяхатшы келген. Содан көне жәдігерлердің бүліну қаупі артқан. Енді күніне 20 мың адам ғана қалаға кіре алады. Сөйтіп әр билетке адамның аты жөні жазылады. Бұған дейін Венеция қаласының билігі де саяхатшылардың көптігіне байланысты олардың санын шектеу туралы шешім қабылдаған.
Я қымбат көрермен, осы және өзге де ақпараттарды хабар арнасынан 18:30-да және де 19:30-да көре аласыздар. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Ас үйдеміз, ет қорып жатырмыз, иә? Шылқы етті. Дәл солай. Біздің жылқы етіміз дайын болды. Етімізді өзінің қалпына келтіріп кесетін боламыз. Жандос мырза, тағы бір басын айта кетсеңіз, иә, енді ғана арнамызға қосылған көрермендер бар шығар. Түсінікті болсын. Негізінен бұл жерде қолданылатын салатымызға біз черри қызанақтары, грек жаңғағы және де жылқы еті, зімбір тұзығы, алма, алмұрт әрбір үйде табылатын осындай жеңіл қолжетімді өнімдермен, өсімдіктермен, жемістермен жасаймыз. Негізінен бұл қатпаған қағида жоқ. Ойыңызға не келеді, қолыңызда жеңіл қандай жемістер бар, сол жемістермен жасай беруге болады. Міне, етімізді арнайы зімбір тұздығында қуырып алдық. Ары қарай, біздің бұл жердегі зімбір тұздығымыздан үстіне құямыз. Иісі қандай тамаша, иә? Пақ шіркін. Бүгін дарын алғаш рет ет қуырды. Бұл жерде зімбір тұздығында қуырылған етіміз өте ерекше дәмге ие болады. Ары қарай біздің араластырған бұл жердегі салаттарымыз, бетіміз. Салаттармен жемістерді араластырған болатынбыз. Алмұрт бар, ішінде алма бар. Сонымен қатар түрлі салат жапырақтары бар. Тамаша. Дайын болып қойған сияқты. Ары қарай ірімшік қосу үшін черри қызанақтарын қосып қойсақ болады. Етіміз андай түбінде бір құпия сияқты болып тұр ғой. Ашып қарасаңыз, астында тосын сый. Ары қарай соңына дәмін келтіретін бұл жерде пармезан сырынан себеміз. Саламыз. Пармезан ірімшігі тамаша. Және анардың түйіршіктерімен, иә? Сеуіп қойсаңыз болады. Тура мен сияқты, иә, осылай нүсірет сияқты. Ашылып кетер ау. Және де соңынан қосатынбыз бұл жерде грек жаңғағы. Бұл кез келген салатпен, кез келген жеңіл таңғы асқа өте қолайлы келетін. Өте әдемі, иә, дастарханға қойғанда қандай. Өзі тойымды, өзі пайдалы, дәруменге бай салат. Дайын болды. Шіркін, тамаша, міне дайын болды, қымбатты көрермен. Сіздер де үй жағдайында әзірлеп көрсеңіздер болады. Міне дәл қазір мен досыма хат хабар жолдап қояйыншы, таңмен таласа оянып бізге осындай кереметтей таңғы ас әзірлеген Жандос Жаңғабаев мырза. Иә, қолыңыз дерт көрмесін дейміз. Ас болсын. Дәмін көрсеңіздер. Иә, сіздер де қымбатты көрермен үй жағдайында дайындап көрсеңіздер болады. Өте оңай әрі жеңіл. Енді дәмін тататын уақытымыз. Дәмін көрейік. Осына қоя салыңыз. Еттің дәмі қызық болып тұр бәрінен. Иә, мен барлығынан бүйтіп етті тауып алып отырмын. Сонымен ет өте жұмсақ болып піскен шығар. Бұл жердегі етіміз өте жылқының ең жұмсақ жері, вырезка деп аталады ғой. Арқа бөлігінен алынған, қуырылғанда тез дайын болады ет түрі. Дәмі қалай екен? Керемет. Жандос мырза, өзіңіз жүргізе беріңіз. Біз тамақтан алайық. Өте дәмді, шынымен де. Өте дәмді екен. Не осылай? Я, қымбат көрмес, дәл осылай біз судьямызда болған Жандос Жаңғабаев, дәл қазір бізде жарнама. Анамыздан алыстамаңыздар. Кеттік. Ей! Оян, қазақ елі. Арайлап атқан таңдарыңыз шуаққа толы болсын. Тікелей эфирде оян таңғы хабары. Тізгінде менің әріптесім, ай десе, аузы күн десе, көзі бар Айнұр Маратқызы. Ой, рахмет. Сонымен менің тағы әріптесім. Жай, әшейін дарын ұзабай деп қойды. Тамаша, иә, бүгінгі күннің басты сауалын да тағы да естеріңізге саламыз. Өмірде сабақ алған қателігіңіз. Ой қосамын, сұхбаттасам десеңіз, дәл қазір тікелей эфирге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 8-71-72-75-77-88. Қымбат көрермен, айтар ой болса, пікір болса, өмірден түйген көргеніңіз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Иә, енді хабарымызды жалғастырайық. Султан Махмұт Торайғыров қазақ тарихында қандай жарқын із қалдырды? Қазақтың тарихы мен ауыз әдебиетінде атаңызға айналған алып тұлғалар жетерлік. Олардың бірегейлігі сонда, бәрі халқының кемел келешегі үшін мәдениет маңдайында күресіп, өзіндік үлес қосқан екен. Иә, бұл жайында сәл кейінірек. Иә, кейінірек тоқталатын боламыз, қымбатты көрермен. Енді осы орайда өмірде сабақ алған қателігіңіз деп жатырмыз ғой, Айнұр. Сенің бір қандай қателіктерің болды?
нақты біреу есіме түспей тұр, бірақ мен негізі аңғал адаммын. Сенгіш адамсың, иә? Сенгіш қаламын, иә. Сонда кейде жаңағы достыққа қатысты бізінші көрерменіміз айта кетті ғой, сол кезде мен де бұрын дос таңдауға аса мән бермейтінмін. Сосын дос болған адаммен көп уақыт өтпесе де, бірақ ішімде сырымды ақтара салатынмын. Ал қазір енді сұралдырмауға тырысам, өмірден түйген осы. Иә, тамаша. Сіздер де қымбатты көрермен осындай өмірлеріңізде өткен бір сабақ алған сәттеріңіз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Экранның төменгі жағында біздің байланыс нөміріміз көрсетілген. Ал енді хабарымыз жалғастырайық. Жалпы нәресте өмірінің басталуы өте маңызды кезең дейді Айнұр, ия? Баланың денсаулығына әсер ететін барлық нәрсеге ұқыпты қараған жөн. Сәби саулығы дұрыс тамақтануына да байланысты дейді мамандар. Иә, нәрестеге неше айдан бастап тамақ берген жөн және қандай тағам пайдалы? Сәбиді тамақтандырудың сатысы мен тәртібі туралы жалпы не білеміз? Әртесіміз Қарлығаштың дәл қазір осы тақырыпқа арнайы дайындаған бейнесюжетін бірге көрейік. Иә, бірге көрейік. Кеттік. Сәби уақыты келгенде аунап, еңбектеп алғашқы қадамдарын жасайды. Өзінен басқа ешкім оның бұл әрекетіне себеп бола алмайды. Ал ересектер жейтін тағам түрлеріне көшу кезіндегі жағдай мүлде басқа. Анасы қай кезде перзенті дайын деп білет, сол кезде қасықтап тамақтандыруды бастайды. Ал негізі балаға негізі қосымша тамақты 6 айынан бастап беру керек. Ерте емес, кеш емес, тура 6 айынан бастап беру керек. Неге десеңіз, мамасы 6 айына дейін баланы емізеді. Баланың 6 айға дейін емізетіндей тәулік бойына мамасының сүті жеткілікті болады. Кейін ананың сүті перзенті үшін аздық етеді. Сәйкесінше сәби қосымша тамаққа өту керек. Өйткені 6 айға толған баланың асқазан ішек жолдары асты қорытуға дайын екенін білдіріп, арнайы ферменттер бөледі. Сол кезде жалғыз сүтке тоймайды. Бірақ бұл бірден өзің не жейсің, соны перзентіңе ас етіп сыну дегенді білдірмейді. Кейбір мамалар ет жеп отырып жаймасын бере салады. 6 айлық, 7 айлық балалар, ол бала түні бойы ұйықтамай аунап, ондай қатты ашты тамақты жеуге баланың асқазан дайын емес. Сондықтан біз не үшін мен жаңа айтып отырмын, көкөністерден бастау керек деп. Иә, маманның айтуынша, егер баланың салмағы өз жасынан көп болса, қосымша тамақ ретінде көкөністерден, ал керісінше аз болса, түрлі ботқалардан бастаған жөн. Бір күн, например, брокколиден сол күні брокколиді ғана беру керек. Бірнеше тамақ бере бермеу керек. Бірінші күні сол бір тамақты ғана жейді, бір компонентті ғана жейді бала. 6 айдан бастап емізулі бала күніне 3 рет, ал сүт қоспасын ішіп жүргендер 5 рет қосымша тамақтану керек. Дегенмен жаңа ғана ересектердің асына үйреніп келе жатқан балаға тамақ ұсынғанда ерекше абай болған жөн дейді дәрігерлер. Тәтті, тұзды, ащы, дүкендегі дайын өнімдерді мүлдем қолдануға болмайды. Өйткені ондай балалар өте нәзік болады, ауыршаң болады ол балалар. ОРВИ мен ауыра білетін балалар болады. Сондықтан ол ауырмау үшін мамасы оқып, келіп, танысып, мына тамақты қалай беру керек екенін көріп, баласына дұрыс тамақтандыру керек. Баланың ересектермен ортақ асқа отыруды үйрену кезеңі 2 жасқа дейін жалғасады. Сол кезде жақындары үнемі қасынан табылып, әр берген тамағының сапасы мен құнарына, қауіпсіздігіне мән беру қажет екен. Я, дәл қазір. Атын тәңірім ием десен, адам болып күн кешу қиын маған. Арға тұтып өзіңе Yeah.
сенің топырағыңды жамылғасын. Шіркін қандай керемет орындау. Оян бағдарламасының төрінде әнші Гүлсім Мырзабек. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Таң жарық болсын. Қайырлы таң. Қандай дауыс, қандай орындау. Ой, рахмет. Тебірімдетін. Көп рахмет. Осындай әніңізбен келіп жатсыз. Келіңіз төрлетіңіз. Мархаба, төрлетіңіз. Ой, рахмет. Жайғасыңыз, қал. Я, бүгін енді арасына да біздің студиямыздың төрінде Гүлсім ханым келіп отыр. Таң жарық болсын. Жалпы хабар арнасында талай әртістің жұлдызы жанды, мәселен, жұлдызды жекпе-жек музыкалық жобасының жеңімпазы Гүлсім Мырзабек өзінің ерекше дарынымен көпшіліктің жүрегіне жол тапты. Жақын арада алғашқы ән кешін өткізбек. Ал ендеше Гүлсім ханым осы турасында дәл қазір сөз қозғасақ. Шеке, ән кешіңіз, алғашқы ән кешіңіз өткізгелі отырсыз. Үлкен жауапкершілік дейсіз ғой. Дайындық барысы қалай болып жатыр? Жақсы, жаман емес, сол оркестрмен, бэндпен қосылып, бір әдемі шығармашылық кеш бермекпіз. Енді қобалжу бар, әрине, өйткені бұл үлкен жүк деп айтуға келмейтін шығар, енді жауапкершілік. Халықтың алдында есеп беру. Енді алғашқы әңгешінің бәрібірде орны бөлек болады өнер иесі үшін. Әрине, иә. Барыңызды салып дайындалып жатырсыз ғой. Не күтеді көрерменді осы әңгешіне барған көрерменді? Жалпы негізі мен кеше ғана режиссермен кездескенде де айтқан болатын. Арбың-жырбың, сегіз қыз, беші қыз шықты, анау кетті дегенде қаламаймын дедім. Енді ол бәлкім келесі концерттеріме қосармын. Қазір мендегі барлық мақсатым, ниетім ол жанды дыбыс. Барлық назар тек қана музыканттармен әншіде болған қалайым. Яғни мен таза еңбек жақсы көрем. Бұл жерде енді бәлкім бір өте өзінше айтып тұрған сияқты көріп қалатын шығармын. Ол сіздердің өз ойларыңыз, өз еріктеріңіз де. Бірақ мысалға, мен заманауи болып жатқан дүниелерге қарсылығым жоқ әрине сахнада. Бірақ қазіргі таңда енді мен ойлайым, халық шаршады ондайдан. Және мен тыңдармандарым, енді маған мен ойламайым, кішкене бір әннен хабар жоқ адам келеді деп ойламайым. Яғни байқан шығарсыз, өте қарапайым таң атпай келіп алып. Яғни негізі концерттегі қалай болу керек, маған өзіме солай ұнайды. Ешқандай сені жан жаққа назарыңды бұзбайтын, тек әнде, тек әншіде, әрбір дыбыста, инструментте сондай да болды. Салмақты дүниелер түсінам дейсіз ғой? Я, жоқ, арасында енді әрине басқада дүниелер бар, бір халықпен айтатын деген сияқты. Бірақ әр дүние 100% сапалы болған жақсы. Негізгі мақсат менің пайымдауымша бұл концертте, Айнұр, менің ойымша көрермен ең бастысы кәсіби музыка, инструменттер және әншілердің жанды дауыстағы орындауына қанық болады деген ойым. Мен енді қазір бәлкім тағы да айтып отырмын ғой, өте қатты сөйлеп қоюдан бір жағынан қорқасың қазіргі заманда. Бірақ айтқым келетіні, қазір мысалға фолловері көп адамдар бәрі әнші болып кетті, өздеріңіз білесіздер. Олар енді шындап келгенде әншілер емес қой, енді мойындау керек шындығында, екі нотаның жанында жүргендер. Айтқым келгені, енді халық шаршаған сияқты ондайдан. Халыққа негізі әннің қандай екенінің
музыканы қандай болу керек екен, енді ол көз ашылып келе жатыр қазір халықтың. Таза өнер болады. Иә, таза өнер болады. Енді Гүлсім ханым, осы уақытқа дейін формат тобында, бэндта біраз әндер шырқадыңыз. Тіпті сезім сиқырлар, ғаламат деген. Осы орындаушы сен көп білмейді ғой, бірақ десе де сіз екеніңізді біз кейін білдік та арасында. Одан да бөлек сіз көптеген әндер жазасыз, өзіңіздің авторлық әндеріңіз бар, иә. Осы турасында сөз қозғайықшы, жалпы қоржыныңызда өзіңіздің қанша авторлық әніңіз бар? Қоржынымда бір 20-дан аса авторлық әндер. А жалпы енді бағыты, жанры қандай? Әртүрлі. Әртүрлі. Иә. Сол попса ғой, но енді әртүрлі. Там кішкене рок элементтерімен де бар, этно да бар, джазовый кішкене блюз да бар стилінде. Маған жалпы әртүрлі бағытлы. Маған қызығы, жалпы әншілер, композиторлар енді гитарамен отырып отырып шығарады ғой енді. Сіз қалай шығарасыз? Өзіңіз жеке студияда отырасыз ба? Жоқ, мен үйде, мен клавишім бар. Аха, сомен кейде отырып шығарамын. Тамаша. Шабыт келгенде төгіп төгіп жіберемін дейсіз ба? Иә, шабыт келгенде мен әсіресе жыным келгенде шығарамын. Нервім ауырған. Ана елдер отырады ғой бізді. Ой, күн шығып тұр, қандай күшті. Деп иә. Жоқ, мен бірдеңе бір адамға нервім ауырып, не болмаса бір болып жатқан әділетсіздікті көрсем, мен ой деп сізді қайрай түседі дейсіз ғой осындай жағдайда. Жалпы негізі бала күннен жоба конкурстарға қатысқан, сайыстарға қатысқан әншілердің көбісін қытықысына тию өте қиын. Мысалы кейбір әншілер болады ғой, шашың дұрыс емес десе о деп жылап қалатын да, ондай әншілер көп қазір да. А біздерге керісінше ой, мынауың дұрыс емес десе ішінен а саған көрсетемін қазір дұрыс емес деген сияқты керісінше. Сондықтан онымен не айтпағым, яғни ондай дүниелер керісінше біздерді қайрайды және де ән шығаруға шабыттандырады. Гүлсім ханым, енді бүгін біздің студиямызға арнайы қонақ кәде ретінде өзіңіздің жаңа туындыңыздың біреуін алып келдіңіз, иә, бағала деп аталады. Иә, бағала деп аталады. Өзіңіз жазған, соавтор. Бұл ән де концертте орындалады ғой? Бұл ән болу керек болған, бірақ алып тастадым кеше. Енді концерт нешесі күні болады, бір қысқаша аңдатып айтайық, сосын әнге кезек берейік. 20 қараша сағат 7:30 Рахмадиев атындағы филармония залында менің жеке шығармашылық кешім болады. Келіңіздер, әрбіріңізді күтемін. Ол жерде шын керек 100% жанды дауыста, дыбыста, әрбір музыкант, әрбір жаңағы жүрген адамның барлығы сіздерге шынайы өнерін көрсетеді. Ол жерде ешқандай халтура жоқ, сондықтан барлықтарыңызды шақырамыз. Міне тамаша. Ал енді білекті бірді, білімді мыңды жығады деген халық даналығы бекер айтылмаса керек, иә. Болашаққа деген үкілі үміт, өз халқына деген құрмет білімнің негізінде қалыптасады. Бүгінгі жаһандану дәуірінде зияткер ұрпақтың көп болуы өте маңызды. Елімізде интеллектуалдық орта қалыптастырудың рөлі айрықша. Қазіргі уақытта хабар арнасына шығатын 21-ші ғасыр көшбасшысы тележобасының жаңа кезеңіне іріктеу сайысы өтіп жатыр. Аймақтық деңгейдегі кезекті іріктеу Абай облысында мәресіне жетіп, 5 жеңімпаз анықталды. Семейден арнайы дайындаған бейнематериалды дәл қазір бірге көрейік. Диана Болат ұлттық бірыңғай тестілеуге қызу дайындық үстінде. Елтай ауылынан келген оқушы қазақ тілі мен әдебиеті пәнін таңдаған, болашақта ұстаз болғысы келеді. Бізге қазіргі 11 сыныптарға ең үлкен мүмкіндіктің бірі болып тұр. Жалпы бізге білім гранты беріледі. Ол біз үшін үлкен мүмкіндік. Бала кезден әдебиетке жақын болдым, сол себепті қазақ тілі әдебиетін таңдадым. Бұйырса қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі боламын. Ал Ерасыл Бақтияров дүниежүзі тарихына қызығады. Бұл қызығушылығы 21-ші ғасыр көшбасшысы ойынның аудандық сайысында топ жаруына көмектескен. Енді республикалық додаға жолдама алудан үмітті. Аудандық олимпиададағы сұрақтардың көбісі сол дүниежүзі тарихы, барлық әлем бойынша өте қызықты факттар, өзіме ұнайтын тақырыптар келгеннен кейін мен үшін өте оңай және де өте қызықты болды. 21-ші ғасыр көшбасшысы ойынның ақтық кезеңіне үміткер Абай облысының ұландары бұған дейін түрлі байқауларда, олимпиадалар мен шығармашылық сайыстарда үздік атанған. 11-ші сынып оқушылары облыстық кезеңде 1 сағат 15 минутта 60 сұраққа жауап береді. Негізі мақсат мен міндеттері интеллектуалды қабілеті жоғары балаларды анықтау және іріктеу, қолдау көрсету. Бүгін міне бізде облыстық кезеңі өтіп жатыр.
аудандық кезеңнен іріктелген балалар жиналды. 100-ге жуық бала бүгін қатысуда. Әр ауданнан келіп отыр. 21-ші ғасыр көш башысы зияткерлік ойынның облыстық кезең қорытындысы бойынша 5 жеңімпаз анықталды. Енді Алинұр Әділбеков, Нұрлат Кемелтай, Марат Арнұр, Тәңірберген Тұмар мен Ерасыл Жұмабай Абай облысының намысын республикалық деңгейде қорғайды. Таң нұрлы болсын, қымбатты көрермен, эфирде оян таңғы хабары. Тізгінде әдеттегідей менің әріптесім Айнұр Маратқызы және де сері жігіт Дарын Олжабай деп өзімді мақтап қояйыншы, Айнұр. Иә, қымбатты көрермен, бүгін 18-ші қараша, аптаның алғашқы күні дүйсенбі. Астрологтардың бүгінгі күнге де айтары бар. Иә, кей жұлдыз белгілері үшін бүгінгі күн тосын сыйға толы. Ал енді біреулер үшін жоспарлаған дүниесін іске асыруға жақсы мүмкіндігі бар дегенмен назарда ұстайтын жайттар да жоқ емес. Иә, олай болса, бүгінгі күннің жұлдызнама болжамы қандай, әріптесіміз Шуаққа кезек берейік. Бүгін 18-ші қараша, күн дүйсенбі. Бүгін сары түсті киімдер таңдаған дұрыс. Сәтті сандар 2, 5 және 11. 2 теңдік пен ынтымақты, 5 өзгеріс пен жаңалықты, 11 сезім мен рухани түсінікті білдіреді. Бұл сандар сізге сәттілік әкелсін. Тоқты, қызметте беделіңіз өсет. Тек аянбай керемет нәтижеге жету үшін бар күш жігеріңізді жұмсаңыз. Торпақ, торпақтарға бүгін таза ауада серуендеу қажет. Ой сергіту бойыңызға жаңа күш береді, жағымды көңіл күй сыйлайды. Егіздер, дүйсенбі дүкен аралайтын күн. Бүгін өзіңізді қуантып, сәнді киім алуға кеңес береміз. Шаян, отбасыңызға көңіл бөліп бірге уақыт өткізіңіз, себебі жақындарыңыздан артық шын жанашыр жоқ. Арыстан, арыстандарды романтикалық кешкі ас күтеді, сол себепті бүгін сәнді киініп, жарқырап жүруге тырысыңыз. Бикеш, өзіңізге бір сағат болса да уақыт бөліңіз, қарапайым хош иісті ванна сіздің көңіл күйіңізді көтереді. Таразы, жұмысты ойламай, демалыс сыйлайтын іспен айналысқаныңыз жөн. Саршаян, бүгін мазасыз ойлардан арылудың ең жақсы жолы би билеу немесе аудио кітап тыңдау. Мерген, дүйсенбі ауыр күн, сізге демалыс керек. Мәселен, атпен серуендеңіз, бұл ерекше әсер сыйлайды. Тәуешкі, жаңа адамдармен танысып, қарым-қатынас орнатуға тырысыңыз. Жаңа таныстар сіздің бастамаңызды қолдап, ойда жүрген мәселелеріңізді шешуге көмектеседі. Су құйғыш, тың бастамалар мен ұсыныстарға басқаша көзқараспен қарап көріңіз. Жаңа идеяларға жол ашылады. Балықтар, достарыңызды жинап саяхатқа шығыңыз, барынша көңіл көтеруге тырысыңыз. Бұл ерекше естеліктердің біріне айналады. Апта басын нақты жоспарлармен бастаңыз, өйткені сізді өнімді жұмыс аптасы күтіп тұр. Бүгінгі жұлдыз жорамал легі осымен тәмәм, күндеріңіз сәтті өтсін. Күндеріңіз сәтті өтсін, бүгінгі болжам күніңізді жоспарлауға көмекші болсын дейміз. Қымбатты көрермен, бүгінгі күннің басы сауалын тағы да назарларыңызға ұсынамыз. Өмірде сабақ алған қателігіңіз, осы орайда өздеріңіздің ойларыңыз, пікірлеріңіз, айтар бір уәждеріңіз болса, міндетті түрде бізге хабарласыңыздар, ой бөлісемін, сұхбаттасам десеңіздер, мархабат желі ашық. Экранда біздің байланыс нөміріміз көрсетілген, міндетті түрде біз сіздердің хабарларыңызды күтеміз. Ойға ой қосыңыз, қымбатты көрермен. Ал дәл қазір бағдарламамызды әуезді әнмен жалғаймыз, қабыл алыңыздар. Тамаша, осындай бір ерекше әсем ән, арасында да айға қарап деп керемет бір әуезді әсем ән жолдаған осындай кавер шоу жобасы, қымбатты көрермен. Хабарымызды жалғастырайық. Жалпы қазақтың музыка өнері көшпенділер дәуірінен қалыптасқан тарихтан білеміз. Дала дәстүріне қаныққан халқымыздың бекзада өнерін заманға лайықтап, тыңдарманға жеткізіп жүрген өнер ұжымдары бар арамызда. Соның бірі қазақ этно-фольклорлық тобы десек қателеспейміз. Жуырда Шымкент қаласында өнер ұжымының шығармашылық концерті өтті. Кеште олардың таңдаулы репертуары көрерменге, тыңдарманға ұсынылып, тыңдарман қауымға ерекше шынымен көңіл күй сыйлады. Дұрыс айтасыз. Ал дәл қазір енді сол кештегі болған қызықты жайттар жайлы біз бейне, қысқаша бейне сюжеттен көріп алайық. Мархабат.
Хасак этно-фольклорлық ансамблі танымал авторлық туындылар мен халық әндерін шебер өңдіп талғампаз тыңдарманға насихаттап келеді. Бұл музыкалық кеште де 30-дан астам аспаппен түрлі музыкалық туынды орындалды. Біз аймақты ерекшелігіне қарай, халықтың талғамына қарай біз музыкалық бағдарлама ұсынамыз. Шымкентте енді өзгеше болатын ол сөзсіз. Музыкалық кешке жиылғандар 20-ға жуық шығарманы тыңдап, этно-фольклорлық топтың шығармаларына қазына халықтық би ансамблі әр беріп, жергілікті жас домбырашылармен де өнер көрсетті. Сонымен қатар қазақ сахнасының саңлағы Айгүл Үлкенбаева, Ұшқын Жамалбек, Алдаспан этно-рок тобы кеш қонағы болды. Талантты композитор белгілі әнші Ұшқын Жамалбек тыңдарман қауыммен кері байланыс орнатты. Халық әндерін бірге шырқап келушілерге ерекше көңіл күй сыйлады. Қазақ этно-фольклорлық тобымен 2017 жылдан бері шығармашылық байланыс орнатып келе жатқан әнші алдағы уақытта да бірлескен жаңа жобалар жоспарланған жеткізді. Біз алда бір ерекше бір дүние жасасақ деп ойлаймыз. Өйткені ол тек қана осы Қазақстан көлемінде емес, бүкіл әлемге шығатындай сондай бағытта. Өйткені біз өзіміздің ұлттық аспаптарды өзіміз басқаларға көрсетіп дәлелдеп оның құндылығын жаратпасақ, басқалар оны бізді іздеп таппайды. Алдағы бағытта жаңа туындылар, коллаборациялар жоспарда бар негізі. Және де мықты-мықты шығармаларымыз бар, Тұран жол барысы бар, Түрк қаған дейтін шығарма бар, Арал бар, сондай шығармаларға біз жаңадан қазір жоспар қойып отырмыз. Осылайша Алматыда бастау алып, Астана қаласында жалғасқан шығармашылық кеш Шымкентте қорытындыланды. Алдағы қаңтар айында өнер иелері опера жұлдыздарымен бірге үлкен концерт ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Я, бір ерекше концерт өткен байқа отырмыз, Айнұр. Я, қаңтар айында одан үлкен кеш болады дейді. Я, міндетті түрде бару керек сияқты, көрермендердің ерекше эмоциясына қанық болып отыр. Жалпы музыка деген жанға шабыт сыйлайтын бір керемет дүние ғой. Ал енді дәл қазір осы тұста бізге хабарласқан көрермен желіде күтіп тұр екен. Ендеше байланысқа қоссақ, қымбатты көрермен, қалыңыз қалай? Қайырлы таң. Алло, қайырлы таң, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба, қайырлы таң, таң жарық болсын. Есіміңіз кім болады? Таныс болайық. Есімім Жәнібек, сол Шымкент қаласынан сіздерге хабарласқан. Ой, оңтүстіктен. Жәнібек, көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет, рахмет. Бүгінгі таңыз қалай атты, Жәнібек мырза? Жақсы, таңертеңмен тұрып, ата-анаммен шай ішіп, керемет өтті. Хабар арнасын қосып қойып дейсің. Иә. Сол бүгінгі күн сауына жауап берейін деп едім. Ал жақсы, кезек өзіңізде. Мектеп кезінде бір мұғалім болған бізде. Иә. Есімі кім? Сол мұғалімнің сабағына бармай, алдап кеттім, мен ауырыватсым деп. Алдап кеттің? Иә. Содан үйге барып, сабаққа бармаған кезім болған еді. Аха, сөйтіп? Соны келесі күні менің мұғалімім, менің көшім екенде. Соны мен білмей көшіп кетті. Көшіп кетті біздің қасымызда. Жаңа көшім? Иә, мен білмейдем оны. Аха, сөйтіп? Сөйтіп. Оның кеуі мен таныды екенде, мен оқшы екен. Аха, содан? Интрига болды ғой? Иә, содан кеуі мені көріп, әй сабағым жоқ па деп мен айттым, жоқ, ауырып тұрмын деп. Бірақ та, андай, мен көп қалыпты, мен ауырып қанымды. Сау екеніңді? Иә, сау екенің көріпті ол. Аха. Соны өз... Мен мұғаліміне айтып, келесі күнім мұғалім менімен сөйлесіп, осыны маған, яғни, өтірік айтпай, алдамай, тура айтсан, мен сені түсінер едім деген сөз айтты да маған. Сол сөз қатты өтті, содан бастап, мен ешқашан алдамайтын болдым, егерде бір нәрсе болса, соны шындықты айтып, сондай адал бола бастадым. Тамаша, жалпы өмірлік сабақ болды дейсіз ғой. Иә, үлкен сабақ болды. Сол қателік жасадым, сол қателік мен үшін сабақ болды. Жақсы, түсінікті. Рахмет, студиямызға хабарласып, ой пікіріңізбен бөліскеніңізге мың алғыс. Иә, енді сабақтан қалмаңыз, ауырмаңыз, үйді өтірік алдамаңыз. Болмайды олай. Балалардың айтатын мен жиі сылтау сол ғой. Иә. Айнұр, енді бала-бала деп жатырмыз ғой. Жалпы бала кезіндегі естіген әуенді тыңдағанда ностальгия сезімі бойды билеп, тәтті кездер еске оралатын кездер болады арасында да. Әрине дарын, әрине балалық шақтың алаңсыз күндердің естеліктері ән арқылы ойға оралады.
Ол кезің әндер дей бір ерекше еді ғой, өмір естен кетпейтін, е? Мағыналы, мәнді, сондай. Ой қозғайтын деш, терең мағыналы әндер. Әлі күнге дейін есімізде ғой, мысалы. Жалпы, әннің де естісі бар, есері бар, тыңдаушының құлағын тесері бар деп Абай атамыз бекер айтпаса керек. Жуырда Елорда төрінде сол ескі әуендер салтанат құрған тамаша кеш өтті. Бір қызығы, қоңыр әуен концертіне келгендердің басым көпшілігі жастар екен. О, расымен де есті әндер өз бояуын жоғалтпаған екен онда. Бұл кеш Астана тұрғындарының сұрауымен екінші рет өткізілді. Әдемі кештің әріптесімізде тамашалап қайтқан еді. Ендеше Шуақтың әзірлеген бейнематериалдар қазір бірге көрек, бізде қанып болайық. Ескі есті әндер әлі трендте. Жастар арасында сөзі мен әні келіскен туындылар ескірмек емес, оны бүгінгі тыңдарманның талғамынан ақ байқауға болады. Ән көңілдің ажары сезімнің қылын шерткен туындылар бірнеше жыл өткеннен кейін тыңдаған кезде сол баяғы күйді еске салатыны бар. Себебі әр жылдың өз әуені, ал әдемі әннің жып-жылы естелігі болады. Бастаған кезде Инстаграмда, ТикТокта заманауи әндерді орындап салып бастадым. Сол кезде жаңа комментарийлерде мысалы қалған әндерін атап-атап сұрайды. Мысалы «Шел өзен» деген сияқты әндерді атап сұрауынан басталды. Халықтың жаңағы қалған әнін деген қызығушылығы бар екенін содан бастап білдім. Жастардың жалпы ол әнге деген қызығушылығы, ескі әуенге қызығушылығы артып келе жатыр деп айтуға болады. Жастар талғамындағы қазақ әндері аз емес, естеліктерді еске түсіретін, әні мен сөзі жарасқан әндер өткеннің еншісінде қалмай, қазір қайта жаңғырып жаңа образбен шығып жатыр. Тыңдарманның да талғамы жоғары, есті әнді іздеп жүріп тыңдайтындар көп. Әрдайым трендтен кетпейді, оған қоса бұл шын жүректен шыққан әндер. Жұмыспен кейде уақыт болмай қалады, көп бол тыңдамағанына сағынып келдім, домбыраның сағынып қалдым. Бұл дегенде табиғи таза дауыс қой енді, қазақтың қоңыр әні, келді домбырасы мен деген. Қазақтың өзінің төл үні, қазақтың өзінің қоңыр үні болғандықтан да бұл жастардың да көңілінен шығады. Сонымен қатар үлкен кісілердің де көңілінен шығады. Қазіргі кезде әсіресе әлеуметтік желілерінен TikTok арқылы бізге жас тыңдармандар қатары өте қатты көбейіп жатыр. Неге? Әрбір қазақтың көкейінде жатқан үн ғой бұл. Сол себептен де қазіргі уақытта бізге жастар жағы тартылып жатыр. Халық әндері елдің қазынасы, есті ән жүрек қылын тербеп, адамды қанаттандырады, жүрегін ізгілікке бөлейді. Тамаша, өте ерекше концерт болғаны сыңайлы, е? Осы сюжеттен қарап, байқап отырмыз. Енді қымбатты көрермен, хабарымыз одан қарай жалғастырайық. Бұдан былай қазақ даласына жолбарыстар жортатын болады. Ертеректе сары құрлықты мекен еткен Амур жолбарысы өз тіршілік ортасына қайтадан оралып жатыр. Ал Италия билігі турист санына шектеу қоймақ. Тарихи қалаларды көргісі келетіндер санының көбеюінен жәдігерлердің бүліну қаупі артқан көрінеді. Ардақты ағайын, сенімді әрі нақты ақпаратты біздің арнамыздан аласыздар. Кезекті жаңалықтар топтамасына берейік. Ыстықкөл аралдың тағдырын қайталамау тиіс. Қырғыз министрлер кабинетінің төрағасы Ақылбек Жаппаров парламентте осылай деп мәлімдеді. Кейінгі бірнеше жылда Ыстықкөлдің су деңгейі бұрынғыдан шамамен 1 метр төмендеген. Бұған айдынға құятын арналардың құрғауы себеп дейді мамандар. Бұрын тау көліне жүздеген өзен құятын, климаттық өзгеріс салдарынан олардың біразы тартылып, тіпті кейбірі мүлдем құрғап кеткен. Тау көлін құтқару үшін Қырғызстан билігі Қазақстан мен Өзбекстанға көмекке жүгінуді жоспарлап отыр. Үкімет ішкі қажеттіліктерді қамтамасыз етіп, су экспортын азайту үшін келіссөздер жүргізуге ниетті. Бұл бастаманы Ыстықкөлді құтқаруға арналған халықаралық ғылыми конференцияда талқыламақ. Оның қашан өтетіні әзірге белгісіз. Өйткені қазір Қырғызстанда ирригациялық желілерді қайта құру жұмыстары жүргізілуде.
Өткен демалыста Өскеменде 14-нан астам абонент жылусыз қалды. Сол жағалау аумағындағы желілер жарылып, мамандар түнімен жұмыс істеді. Құбыр 600 мм-лік қалың пластикалық қорғаныш қабатымен қапталғандықтан мамандарға жарылған тұсты анықтау қиынға соқты. Сол үшін 30 метрдей жерді қазуға тура келді, дейді жұмысшылар. Жарылған жер 9 сағаттан соң табылды. Оны бітеп, қайтадан екерлеу жұмысы бітті. Оған 2 бригада және 8 техника тартылды. Орталық Азия өңірінде жойылып кеткен Амур жолбарысы аймаққа қайта оралып жатыр. CNN басылымында осындай тақырыппен көлемді мақала жарияланды. Онда өңірде 70 жыл бұрын жоғалып кеткен жыртқыштың Қазақстанда популяциясын көбейту жобасы жайында айтылған. Басылым бетіне табиғи ортасына оралған қос жануардың бір ай мерзім карантиндік жағдайда бақыланып, толық тексерілуден өткені жазылған. Ал оларды қорғайтын іле-балқаш қорығы қауіпсіз мекен ретінде қайта құрылыпты. Флора мен фауна қалпына келтіріліп, жартылай жабайы ортаны құру жұмыстары жүргізілген. 2035 жылға қарай қорықтағы жануар саны 50-ге жетеді деген болжам бар. Бас қаламызда журналистика мен қазіргі медиа-коммуникация парадигмалары, теориялық және практикалық мәселелер атты халықаралық ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Жиын Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің баспасөз және баспасы кафедрасының профессоры, бас редакторлар клубының бірінші вице-президенті Мұратбек Тоқтағазиннің 60 жылдығына арналды. Айтулы тұлға кеңес үкіметі кезінде қазіргі Астанамыз, бұрынғы Целиноград қаласына тарихи атауы Ақмоланы қайтаруға сеп болған жанның бірі. Тоқтаусыз ізденіс, толассыз еңбектің арқасында қаламынан журналистиканың әртүрлі жанрында жазылған 300-ден астам материал жарияланыпты. Ал 80-нен астам ғылыми зерттеу мақалалары Қазақстанмен қатар Беларусь, Ресей және басқа да шетелдердің ғылыми журналдарына, халықаралық басылымдарында жарық көрген. Үлкен ғалым, белгілі тұлға. Міне Мұратбектің образы, Мұратбектің бейнесі. Тек қана өзінің жүріс-тұрысынан емес, оның шығармашылығынан, оның ұстаздығынан, оның педагогтық өнегесінен айқын көрінеді. Гондурастың солтүстігінде Сара дауылы соғып, бір адам опат болды. 56 мыңға жуық тұрғын зардап шеккен. 146 елді мекен бөлініп, бірнеше көпір опырылып құлады. Тас жолдардың көбін су шайып кетті. Әсіресе Ла-Сейба қаласында жағдай қиын. Өзен арнасынан тасып, аймақты су басып жатыр. Жүздеген үй су астында қалған. Тұрғындар қауіпсіз жерге көшіп жатыр. Мамандардың айтуынша, алапат дауыл Мексикаға қарай жылжып барады. Ел билігі оңтүстік-шығыс аймақтың тұрғындарына шұғыл ескерту жариялады. Италия билігі Помпейге келетін туристер санына шектеу енгізеді. Өйткені көне қаланы көргісі келетіндер қатары тым көп. Былтыр жазда 4 миллион саяхатшы келген. Содан көне жәдігерлердің бүліну қаупі артқан. Енді күніне 20 мың адам ғана қалаға кіре алады. Сөйтіп әр билетке адамның аты-жөні жазылады. Бұған дейін Венеция қаласының билігі де саяхатшылардың көптігіне байланысты олардың санын шектеу туралы шешім қабылдаған. Қымбат көрермен, осы және де өзге де маңызды ақпараттарды хабар арнасынан сағат 18:30-да, 19:30-да көре аласыздар. Иә, Айнұр, енді бүгінгі күннің басты сауалын тағы да естеріңізге саламыз. Өмірде сабақ алған қателігіңіз, ой қосам десеңіз, дәл қазір тікелей эфирге хабарласыңыз. Байланыс нөмірі 7172-75-77-88. Біз сіздердің қоңырауларыңызды тағатсыздана күтеміз. Иә, енді бағдарламамызды сәбилердің тақымымен. Тақырыпымен жалғастырсақ, нәресте өмірінің басталуы өте маңызды кезең саналады. Баланың денсаулығына әсер ететінін барлық нәрсеге ұқыпты қараған үшін сәби саулығы дұрыс тамақтануға да байланысты, дейді мамандар. Иә, нәрестеге неше айынан бастап тамақ берген жөн және қандай тағам пайдалы, сәбиді тамақтандырудың сатысы мен тәртібі туралы не білеміз әріптесіміз Қарлығаштың бейнесюжетінен көрейік. Сәби уақыты келгенде аунап, еңбектеп алғашқы қадамдарын жасайды. Өзінен басқа ешкім оның бұл әрекетіне себеп бола алмайды. Ал ересектер жейтін тағам түрлеріне көшу кезіндегі жағдай мүлде басқа. Анасы қай кезде перзенті дайын деп білет, сол кезде қасықтап тамақтандыруды бастайды. Ал негізі балаға негізі қосымша тамақты 6 айынан бастап беру керек. Ерте емес, кеш емес, тура 6 айынан бастап беру керек. Неге десеңіз, мамасы 6 айына дейін баланы емізеді.
баланың 6 айға дейін еміздетінде тәулік бойына мамасының сүті жеткілікті болады. Кейін ананың сүті перзенті үшін аздық етеді. Сәйкесінше сәби қосымша тамаққа өту керек. Өйткені 6 айға толған баланың асқазан ішек жолдары асты қорытуға дайын екенін білдіріп, арнайы ферменттер бөледі. Сол кезде жалғыз сүтке тоймайды. Бірақ бұл бірден өзің не жейсің, соны перзентіңе ас етіп сыну дегенді білдірмейді. Кейбір мамалар ет жеп отырып жаймасын бере салады. 6 айлық, 7 айлық балалар, ол бала түні бойы ұйықтамай аунап, ондай қатты ашты тамақты жеуге баланың асқазан дайын емес. Сондықтан біз не үшін, мен жаңа айтып отырмын, көкөністерден бастау керек деп. Иә, маманның айтуынша, егер баланың салмағы өз жасынан көп болса, қосымша тамақ ретінде көкөністерден, ал керісінше аз болса, түрлі ботқалардан бастаған жөн. Бір күн, например, брокколи дедім, сол күні брокколиді ғана беру керек. Бірнеше тамақ бере бермей көп. Бірінші күні сол бір тамақты ғана жейді, бір компонентті ғана жейді бала. 6 айдан бастап емізулі бала күніне 3 рет, ал сүт қоспасын ішіп жүргендер 5 рет қосымша тамақтану керек. Дегенмен жаңа ғана ересектердің асына үйреніп келе жатқан балаға тамақ ұсынғанда ерекше абай болған жөн дейді дәрігерлер. Тәтті, тұзды, ащы, дүкендегі дайын өнімдерді мүлдем қолдануға болмайды. Өйткені ондай балалар өте нәзік болады, ауыршаң болады ол балалар. Оравимен ауыра беретін балалар болады. Сондықтан ол ауырмау үшін мамасы оқып, келіп, танысып, мына тамақты қалай беру керек екенін көріп, баласына дұрыс тамақтандыру керек. Баланың ересектермен ортақ асқа отыруды үйрену кезеңі 2 жасқа дейін жалғасады. Сол кезде жақындары үнемі қасынан табылып, әр берген тамағының сапасы мен құнарына, қауіпсіздігіне мән беру қажет екен. Кливерде оян таңғы хабары. Иә, біз бағдарымыз басында күн сауалын өздеріңізге жолдаған болатынбыз. Өміріңізде сабақ алған қателігіңіз қандай деп сіздерге сұрақ жолдадық, сұрақ қойдық. Осы тақырып бойынша хабарласқан дәл қазір көрерменіміз бар екен. Желіге тіркелген. Иә, ендіше дәл қазір желіге қосайық. Таң жарық болсын. Қайырлы таң дейміз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Біз сізді тыңдап отырмыз. Таңсыз алдым мен. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалям. Қайырлы таң. Бірінші танысып алайық. Мен жақтан Мұлтықбаев Сәнді бар менің атым. Тамаша. Менің айтайын деген нәрсем, бұл жалпы менің ғана емес, адамзаттың қателігі деп айтар едім. Аха. Адамзат жаралғанда жаңағы қысқасын айтқанда өсімдік жеуге жаралған ғой. Бірақ біртіндеп енді мұқтаждық болды, басқа болды деген сияқты өмір сүру үшін жаңағы қысқасы мына бір кезде күйген ет, жаңағы күйген бидай жеп көріп, мынау жақсы екен деп сондай піскен тамаққа ауып кеткен. Ал мына жаңағы шикі тамақ негізі. Шикі тамақ деген мынау бидай мысалға. Сол күйінде пайдалану керек. Қазіргі кезде ғылым айтады. Соңғы америкалық зерттеулер. Күніне адам 100 грамм өнген бидай жетсе керек. Соның өзі керемет пайда. Кез келген аурудың алдын алады. Кез келген ауруды емдейді. Қатерлі ісік, диабетпен бастап. Ал енді өзіңізге қатысты айтатын болсақ, өміріңізде осы сабақ алған, ойға салған қателігіңіз? Иә, мен өзіме қатысты айтатын болсам, мен енді бала кезден шешем өліп қалды, басқа деген сияқты қатты ауырдым жігіт болған кезде. Мен 84-ші жылдан бастап осы денсаулықпен шұғылданып, күніне 5 километр жүгіретінмін. Енді басқасын айтпай ақ қояйын, 10 жыл жүгірдім. Сонда бірақ та мен іздедім, осы басқаша әдістер бар ма деп. Сонда мен таптым осы өнген бидай жөнінде. Денсаулығыңызға байланысты осында шешімге келдіңіз, иә? Иә, иә. Содан түсінікті. Жүргенде қысқасы бұл нәрсе жаңағы Тибетте, мына бүткіл дүниежүзі табынатын Тибеттің системасы бидай жеу дейді, ең основной, ең негізгі. Жақсы, рахмет. Хабарласқанға көп рахмет, сізді түсіндік. Енді тағы айтатын болсам, бұл нәрсе барлығы ғылыми зерттелген. Сыр-Эдени деген жүйе бұл, соның бір құрамдас бөлігі. Түсінесіз ба?
Жақсы түсіндік, рахмет. Студиямызға хабарласып, өзіңіздің ойыңызбен бөліскеніңізге мың алғыс дейміз. Қымбатты көрермен, сіздерде осы тақырыпқа сай өздеріңіздің айтарларыңыз болса, өмірде сабақ алған қателігіңіз жайлы сөз қозғайын десеңіз, студиямызға хабарласыңыз. Байланыс нөмірімізді мына экранның астында көрсетілген міндетті түрде хабарласыңыздар дейміз. Иә, ал дәл қазір бағдарламамыз әсем әнмен жалғаймыз. Қабыл алыңыздар. Бір ой сергітіп, бой сергітіп алайық. Иә, Айнұр айтпақшы, ой сергітіп, бой сергітіп алайық. Кеттік. Вау, тамаша бір ерекше ой сергітетін, бой сергітетін ән болды. Қымбатты көрермен, дәл қазір бағдарламамызды әлемнің қызықтарымен жалғастырамыз. Кезек әлем жаңалықтарында. Жаңбыр жауса жер ырысы деуші едік, ал Мьянмада керісінше жаңбыр маусымының аяқталуы үлкен мереке. Жергілікті жұртшылық бұл күнді түрлі шарлармен, отшашумен атап өтеді. Думанды күн жыл сайын әдетте қараша айында жаңбырлы маусымның соңында өтеді. Іс-шара жарықтар фестивалі деген атпен де белгілі. Үйлер, көшелер мен ғибадатханалар түрлі түсті шамдармен безендіріледі. Мьянма халқы күні бойы тілек-тілеп жақындарына сыйлық сыйлайды екен. Ал кешкі уақытта көшелерде үлкен думан ұйымдастырылады. Жаңа Зеландия парламентінің ең жас депутаты жиын ортасында би биледі. Ол заң жобасын қолдамайтынын айтып, қарсылығын осылай білдіріпті. Құжат жаңа зеландиялықтардың заң алдындағы теңдігін қамтамасыз етуді көздеген, ал маорилер бұл заң байырғы мәртебесіне нұқсан келтіретінін айтады. Бас көтерген депутатты жергілікті халық қолдап, ән мен биіне қосыла кеткен. Палатадағы тәртіпсіздіктен кейін парламентте қысқа уақытқа үзіліс болған. Қазір жергілікті маори халқы әр өңірден ел астанасына жиналып, шеруге шығып жатыр. Оңтүстік Кореяда бір сәтте түлектер 8 сағатқа созылған ауыр емтихан тапсырды. Осы уақыт ішінде 5 түрлі тапсырма орындап, 4 рет үзіліс алыпты. Бір ғана мүмкіндіктен тұратын тестілеу сунын деп аталады. Бұл емтихан талапты жас тағдырын, болашақ жұмысын, табысын, тіпті жеке қарым-қатынасында анықтайды. Жалпы айтқанда өзін жақсы қырынан көрсетудің жалғыз мүмкіндігі екен. Бүкіл ел емтихан тапсырушыларға қолдау көрсету үшін орталық алаңға жиналады. Таңертең ерте полиция, өрт сөндірушілер мен жедел жәрдем көліктері де сақадай сай тұрады. Қауіпсіздіктен бөлек емтиханға кешігіп келе жатқан адамды көрсе, шұғыл жеткізеді. Жол қозғалысын жеңілдету үшін жергілікті жұмыс орындары кеш ашылады. Айти жаңалықтар осындай, ал енді білекті бірді, білімді мыңды жығады деген халық даналығы, расында да бекер айтылмаса керек, болашаққа деген үкілі үміт, өз халқына деген құрмет білімнің негізінде қалыптасады. Бүгінгі жаһандану дәуірінде зияткер ұрпақтың көп болуы өте маңызды. Елімізде интеллектуалдық орта қалыптастырудың рөлі айрықша. Қазіргі уақытта хабар арнасына шығатын 21-ші ғасыр көшбасшы тележобасының жаңа кезеңіне іріктеу сайысы өтіп жатыр. Аймақтық деңгейдегі кезекті іріктеу Абай облысында мәреге жетіп, 5 жеңімпаз анықталды. Толығырақ бейнесюжеттен көрейік. Диана Болат ұлттық бірыңғай тестілеуге қызу дайындық үстінде. Елтай ауылынан келген оқушы қазақ тілі мен әдебиеті пәнін таңдаған, болашақта ұстаз болғысы келеді. Бізге қазіргі 11 сыныптарға ең үлкен мүмкіндіктің бірі болып тұр. Жалпы бізге білім гранты беріледі. Ол біз үшін үлкен мүмкіндік. Бала кезден әдебиетке жақын болдым. Сол себепті қазақ тілі әдебиетін таңдадым. Бұйырса қазақ тілі әдебиет пәнінің мұғалімі боламын. Ал Ерасыл Бақтияров дүниежүзі тарихына қызығады. Бұл қызығушылығы 21-ші ғасыр көш басшысы ойынның аудандық сайысында топ жаруына көмектескен. Енді республикалық додаға жолдама алудан үмітті. Аудандық олимпиададағы сұрақтардың көбісі сол дүниежүзі тарихы барлық әлем бойынша өте қызықты факттар, өзіме ұнайтын тақырыптар келгеннен кейін мен үшін өте оңай және де өте қызықты болды. 21-ші ғасыр көшбасшысы ойынның ақтық кезеңіне үміткер Абай облысының ұландары бұған дейін түрлі байқауларда, олимпиадалар мен шығармашылық сайыстарда үздік атанған. 11-ші сынып оқушылары облыстық кезеңде 1 сағат 15 минутта 60 сұраққа жауап береді. Негізі мақсат мен міндеттері интеллектуалды қабілеті жоғары балаларды анықтау және іріктеу, қолдау көрсету. Бүгін міне бізде облыстық кезеңі өтіп жатыр. Аудандық кезеңнен іріктелген балалар жиналды. 100-ге жуық бала бүгін қатысуда.
әр ауданнан келіп отыр. 21-ші ғасыр көш башысы зияткерлік ойынның облыстық кезең қорытындысы бойынша 5 жеңімпаз анықталды. Енді Алинұр Әділбеков, Нұрлат Кемелтай, Марат Арнұр, Тәңірберген Тұмар мен Ерасыл Жұмабай Абай облысының намысын республикалық деңгейде қорғайды. Яқымат көрермен хабар арнасында тұсау кесер несібелі несе сериалы көрерменге жол тартады, қаржылай сауатты болуға шақыратын кино туынды қызыққа толы болмақ. Арнамыздағы әлеумет бағдарламасының бүгінгі шығарылымында бірқатар жағымды жаңалық айтылады. Жалғыз басты аналарға арналған жаңа ипотекалық бағдарлама іске қосылуы мүмкін. Сонымен қатар Наурыз бен Отау бағдарламасы біргетіні рас па? Оны алғашқы жарнасы өзгере ме? Осы және өзге де тақырыптар жайында бейне сюжеттен көрейік. Әлеуметтің бүгінгі шығарылымында Гүлназия Жалғас қызы бірнеше өзекті тақырыпқа тоқталады. Соның бірі елімізде әзірленіп жатқан жаңа ипотекалық бағдарлама жайында. Ол әлеуметтік осал топтағы жандарға сондай-ақ жалғыз басты аналарға арналады дейді. Көпбалалыларға арналған жеңілдетілген жаңадан несие бағдарламасы ашылатын жайлы айтамыз. Бұл туралы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова мәлімдеген болатын. Ол қандай бағдарлама, нақты кімдерге арналатын болады, сол жайында түсіндіремін. Әлеуметте мәжіліс депутаты жаңа ипотекалық бағдарлама туралы айтады. Алдағы уақытта Наурыз бен Отау бағдарламасы бірігуі мүмкін деген сауалға жауап береді. Қысқасы бүгін 5 бірдей үлкен тақырып қозғалады. Өз елім бағдарламасының кезекті шығарылымы теріскедегі Томарлы ауылына қоныс аударған жандардың тыныс тіршілігінен сыр шертеді. Солардың қатарында Айтжан Малыбаев есімді азамат бар. Томарлының тұрғыны жеке шаруашылықпен айналысып жүр. Қоныс аударғанына 6 жыл болыпты. Енді бөтен жеріміз қой, Қазақстан. Облыс ауысты демесең, бір қазақтың елі бәрі. Шетелге әкетіп жатқан жоқпыз. Көрейік деген ойменен келдік. Сонымен қатар бұл ауылға көп балалы отбасыларда қоныстанған. Соңғы 6 жылда мемлекеттік жоба нәтижесін көру үшін 30-ға жуық отбасы көшіп келген. Кезекті бағдарламада олардың күнделікті тіршілігімен жасап жатқан еңбегі жөнінде баяндалады. Толығырақ өз елім бағдарламасынан көресіздер. Жеңіс коллекторы кеңсесіне хабарластыру. Мен Қуанышбаев Дархан, қайырлы күн. Атамұра Мұсаханов несібелі несе телесериалында басты кейіпкердің бірін сомдайды. Ол Ербол, Дархан есімді егіздердің рөлін бір өзі ойнап шыққан. Оқиға желісі осы бауырлардың төңірегінде өрбиді. Екі жақта ер жеткен Ербол мен Дарханның өмірі шытырманға толы. Бірінші Ербол есімді егіз, ол Қазақстанда туылғанымен 3 жасында Америка Құрама Штаттарына алып кеткен. Ал екінші Дархан, ол нағыз қазақтың баласы. Біз Қазақстанда өскен, қазақи тәрбиені көрген, қазақ отбасы асырап алған. Негіз олар жетімдер үйінен асырап алған, 3 жасында алып кеткен. Екеуі екі жаққа кетіп қалған. Комедия жанрында түсірілген кинокартина авторы Қазбек Рүстембеков, ал режиссері Еламан Шаубанов. Режиссердің сөзінше кинотуындының көрерменге берері мол. Бұл жерде біз осы несие, қарыз деген тақырыптарға тоқталған кезде сәл күлдіртіп, критиковать еткенде қылып көрсетуге тырыстық. Тек қана қоғамды ғана емес, жалпы әрбір адамның ой санасын дегенде, мысалы, тойға бола үлкен-үлкен кредиттер алып, содан кейін біраз жыл оны жабып жүру дегенде. Ағайындардың бастан кешер оқиғалары көрерменді қызықтырары анық. Хабар арнасында көрсетілетін жаңа телетуындыны бүгін 21:45-те өткізіп алмаңыздар. Құрметті көрермен, хабар арнасында бүгін тұсауы кесілейін деп жатқан несібелі несие телехикаясын көріңіздер дейміз. Өте өзекті мәселелерін қозғайды, әзілмен, астарлы оймен, керемет дүниелер жеткізеді, сондықтан өте қызық болады деп сенеміз. Айнұр, сенімен толықтай келісем. Өте сондай қызықты телехикая күтеміз. Сол себепті қымбатты көрермен, бүгін хабар арнасынан өткізіп алмаңыздар дейміз. Жалпы несие жайлы айтайықшы. Несие сен. Несие енді бәріміздің басымызда бар дүние ғой, несие деген. Қорқыныш дүние деп ойламай. Ой! Қындырып қалдықтар. Го, го, го! Ақша шашып жатыр сонда. Мен қымбатты көрермен, бүгін несібелі несие
телесериалының шығармашылық тобы актерлері біздің студиямызға қонаққа келіп қалды. Қош көрдік. Сакенза. Шашудан алында. Ақша көп бізде. Рахмет. Қош көрдік. Қайда отырсақ бізге. Мәссаған. Біз таңғыт қалып қалдық. Бұлай шығады деп сізді ойламадық шыны менде. Хабар арнасында несібелі несие телехикаясының басты кейіпкерлері бүгінгі біздің студиямыздың төрінде. Қош келіңіздер! Қош көрдік! Түрлетіңіздер, түрлетіңіздер. Түрлетіңіздер. Мархаба, жайғасыңыздар бүгінгі. Біздің басты сұхбатымыз осы. Бәрі мұсиямыз ба? Хабар арнасындағы басты жаңалық бүгінгі. О, Асқар Ашымды көріп отырмыз. Жағдар болсын. Төрлетіңіз. Қош келдіңіздер, дейміз алдымен. Мархаба, жайғасыңыз. Сәкенді, келіңіз. Қай жерге отырайын? Кел. Сізге төрге отырған жарасады ау. Рахат екен қояна, ақшар бітті отырама. Соны айтам, ақшан шашқан кезде шашқан ақша сыймай жатыр. Ақша мен жаудырттыңыздар бүгін, тамаша. Бұл ақшаны шашқан себебіміз, ақша бізде сыймай жатыр десе. Дегеніміздер. Ал енді бүгінгі студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Иә, таныстырып өтші. Miracle Francis. Welcome. Шетелден келген актер. Қош келдіңіз. Жасина. Шынбек Рахмашев, Шехназа Қызыханова, Асқар Әшім. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Біздің бағдарламаға қош келдіңіздер. Құрметті. Несі бағдарлам. Сұхбаттасам деп ойлаған ба десін, бір сәт түрдесін ғой. Так. Ал қош келдіңіздер. Қош көрдік. Шынменде жаңа туынды, бүгін премьера. Менде. Менде келген негіз десем ба? Ульмира Жакелина. Ульмира Жакелина да менде келген негіз. Айттым ғой. А Науан танымадың ба? Және, аудармашы. Әлі де келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Miracle, welcome. Welcome to Kazakhstan. Welcome to our TV program. Thank you. Хабар. Енді, Али Мырза, өзіңіз толығырақ түсіндіріп өтсеңіз, жалпы Қазақстанға Нигериядан келді. Нигериядан келді. Жалпы қазақстандық кино жайлы, өзінің кейіпкері жайлы толығырақ тарқатса. So you came to Kazakhstan from Nigeria, and can you describe a character in the film? Discovery. Okay, yeah, so I want to first start by saying that I'm really happy to be here, yes. So I acted as Max. So Max came, very interesting character. He came from America with Yebo to collect the money that Yebol owed to his boss, Mr. White, back home, in America. But then a lot of things happened, started happening. He joined Yebol to collect all the money, and he fell in love. He fell in love. He fell in love with Tolganai. Right. I would say that Max is a character to look out for. He evolves, he changes, he acts as bodyguard sometimes, he acts as father sometimes to Yebo. So, Ал Али? Ол Макс деген кейіпкерді сомдады осы кинода. Жалпы Макс жаңа Ерболдың жиені. Оны айтпады? Ербол Америкада болған. Сол жерде босынан ақша алған. Қарыз алған. Сол Макс ол ақшаны қайтаруға келді Қазақстанға. Сонау Америкадан қарызың артынан болып келіп тұрсыз, Миракл Мырза айтып отыр. Өте қызықты персонаж болды. Өте қызықты кейіпкер. Және де ол андай бетке ұстар кейіпкер болды. Кейде андай күзетші болып қалады. Кейде басқа да өзінің басқа да қарларынан ашылады. Ерболдың ағасы да болдың, әкесі де болдың, оққағар да болдың деп айтады. Әке орны әке, ана орны ана болған. Қиын заман. Өзі бір ерекше жанрдағы сериал, бұрын соңда мұндай сериалдар болған жоқ. Бұрын болды бір Николодиннан ба болған, қазір жоқ. Қазақстанда тұңғыш. Шынменде өте өзекті мәселе ғой, бәріміздің басымызда несие бар бүгінгі таңда. Менде жоқ. Сондықтан коллектордың рөлін сомдадың дейсің ғой. Өте коллектордың рөлін сомдадым. Жалпы осы рөлді зерттеу барысында
қандай бір қызықты факторлар таба білдіңіз, өзіңіздің рөліңіз жайлы толары? Жалпы әрбір актер өзінің персонажы жағын, кейіпкерін зерттеу барысында коллекторлармен сұхбаттаса, да, мысалға, иә, сіздің кейіпкеріңіз коллектор ғой. Мен ба айтып жатсам? Иә, сіз айтып жатырсыз. Иә, мен де коллектормын. Аха. Мен бұрын бұлшы полицияда жұмыс жасаған. Сондай коллектор ғой. Кішкене мінезі басқа жаңағыдай. Қарызын бермей жатса, полицияның формасын киіп бара қоятын, сонда өзім жаныма жақын шашын беріп, дей беріп, сондай рөл. Ал басқалар үшінші өздерінің рөлдері жаңалық болды ма, әлде шынымен де өздеріңіздің мінезіңізге жақын рөл бұйырды ма? Гүлмира апайда күшті образ болды. Гүлмира ханым. Бірінші қош көрдік, осындай оянға, ояна сап келіп отырған жайымыз бар. Бүгін енді біздің осындай бәріміздің бірлесіп жасаған Қазбек мырза бар, осындай әдемі киноны көрерменге жол тартуға атсалысқан біздің режиссерымыз Елама мырза бар, бәріміздің бірігіп жасаған дүниеміз, барлықтарымыз. Енді қызықты жұмыс болды, ерекше. Енді бүгінгі сол сериалымыздың тұсаукесері несібелінесе, сондағы менің ойнаған, сондаған ролім ол Балгер. Жаңағы персонаж екен, иә? Иә. Мен өйткені мен театрда істеп жүрмін ғой, бірақ ойнамап бірінші рет. Бірінші рет. Иә, бірінші рет. Енді қалай болған, енді көрермен өзі біледі. Бірақ қиын екен өзі андай. Оларды қараймыз ғой, зерттеп, қалай болды. Енді олардың құмалақ салулары да бөлек қой, енді көріп отқан адам болса дұрыс емес дейді ғой. Айтып бірдеңелер жасағандай болдық, енді мынандай бірдеңелерді. Кәсіби балгер болуға талпындым дейсіз ғой. Иә, сол қалай болар екен деп қиын. Негізі енді әрбір рөл, образ жасау өте қиын ғой негізі. Көңілден шықпағаннан кейін, көңілден қалай шығады, соған байланысты. Өйткені оның привычкасы болады, оның өзінің жаңағы тиктары болады. Иә, өзіне мысалы дей береді кейбір адам, привычкалар. Иә, мысалы бар ғой, иә, сондай. Иә, сол сияқты ғой, сондай нәрселердің бәрін зерттеу. Сол кішкене енді қалай болған, енді көрермен өзі бағасын бере жатады. Гүлмира ханым, енді осы сериалдан сізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді талай кинотуындыларда сізді көріп жүрміз ғой, сіздің өнеріңізге өте тәнтіміз. Ой, рахмет, рахмет. Енді оған бұл персонажды да өте жақсы алып шықты деген ойдамыз. Білмеймін деп жылаймын десем, білмеймін деп. Тамаша. Енді Шехназ ханым, тағы қош келдіңіз. Енді сізден сұрайықшы, бұл туындымен танысар алдын сіздер енді сценарийді танысып өтесіздер, иә? Жалпы бұл туындының көрерменге бір айтар ойы, месседжі қандай? Сізді несімен баурап алды, сол жайлы айтсаңыз. Бірінші тағы да бәріңізге сәлем. Жалпы апай айтып өткендей, түсірілім тобы да, жалпы продюсер, режиссер Еламан мырза, осы олардың креативті ойлары өте жұмыста да өте байқалды, өте қызықты болды. Жалпы мен бүкіл әріптестерім, ең бірінші барлығы кәсіби актерлар. Мысалы, Мерікл-дың өзі актер екен, негізінде актер. Осы драмада оқыған. Жоқ, шында да актер, театрда жұмыс жасаған. Мысалы, Атамыра ол да Нью-Йорк фильм академияда оқып келген. Гүлмира апайды өздеріңіз білесіздер, Шыныбекті білесіздер. Сонда осындай кісілермен әріптес болған, мен бақытты болдым. Әсіресе Гүлмира апай екеуміздің сахнасы көп болды. Сахнамыз көп болды, иә. Ене мен келін арасындағы, біздің линияда ене мен келіннің арасындағы әдемі бір байланысты көрсете білдік деп ойлаймын. Кішкене басқаша көрсеттік. Мен кішкене арасында ерке келін болдым. Көрерменге қызық болады деп ойлаймын. Жалпы месседж келетін болсақ, енді оны продюсерлер жақсы білер, жақсы айтар. Бірақ енді қазіргі қазақтардың қазіргі шын күйі ғой. Әрбір қазақ екінің біріндегі бар оқиғалар. Бәріне таныс болады деп ойлаймын. Бәрі өзін көреді деп ойлаймын. Бәрі өзін былай сыртынан қарайды деп ойлаймын. Сондықтан да сериалды үзбей қарау керек. Иә, бұл кейіпкерлерден, яғни әрбір көріп отқан көрермен өзін табады. Өзін таниды, иә. Тамаша. Дәл қазір енді сұхбатымызды үземіз. Бірер саналы сәттерде қайтадан ораламыз. Арнамызда шағын ғана үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар дейміз, қымбатты көрермен. Иә, эфирде несібелі несие хабарының сериалының кереметті актерлары. Енді Гүлмира ханым, жаңа ғана осы біз сұрақты қойдық қой, месседжі жайлы, көрерменді несімен баурап алады, айтар ойы қандай, сол жайлы қысқа нұсқа айтып өтсеңіз. Енді әрбір отбасы осы бәрінде кредит бар ғой, иә. Біз енді кредитті несиені аламыз, оны алғанда көбіне неге аламыз? Біздер телефон, иә, көрсе қызарып бермейді. Қызық той жасаса кредит алады. Бірақ ол негізінен несие,
не жасау үшін, ол, кәсіп жасау үшін алу керек қой, негізінде несен. Солай емес па? Енді біздің, мысалы, бұл сериалда да айтар ойымыз негіз солда. Енді көрермен сол жөнінде көрет. Қаржылық сауаттылық. Қаржылық сауаттылық. Өйткені ана коллекторлар звондаған кезде көбінде қалай бізде бәрі звондабатыр ойбай деп одан қорықпау керек қой негізінде. Бүкіл секретін ашым келіп тұрған жоқ ана. Ал жақсы, бүгін күтем. Қараңдар. Ойындарға тақата жеткізе алмай қалдың ба десең. Енді осы әннің жалпы кез келген сериалдың өзінің саундтрегі болады. Асқар Ашым бүгінгі біздің студиямызда қонақта. Дәл қазір сізді ортаға шақырамыз. Осы бір сериалдың я саундтрегін орындап берсеңіз. Мархабат, келіңіз. Асқар Ашым, сіздің саундтрегіңіз бар ғой. Ертең күнде машинада қосып жүретін боламын. Күшті. Мотивация береді. Адамдарға сөмір сынайды, намысшылдарды сынақ шыңдайды. Отта соққан болады, таушапсаң да сынбайды. Дос адып дұшпан тозақ құрса да, адал ембегін ақталмаса да, әділдік жолында берік бол тек арыңа. Сенің қолыңнан бәрі келеді, жай жолың болмай жүр білемін, тұрмысың бітпейтін тірілі.